оян. Ассаламу алейкум. Ояна салып хабар досын көрермен. Эфирде оян таңғы хабары. Таңның берекесін көріп оянған жандарға қайырлы таң дейміз. Эфирде Құдайберген Махамбетәлі және Ғалия Медиева. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Я, құрметті көрермен, әдеттегідей кім қалай оянды екен біліп алайықшы. Бүгін қазақстандық үкімет отставкаға кетті деген хабарды естіп оянды. Кеше президент осындай жарлыққа қол қойды. Премьер-министрдің міндетін уақытша Роман Скляр атқарады. Атқарушы билік жаңадан жасақталғанша министрлер мен әкімдер өз міндеттерін атқара береді. Ал ертең 7 ақпан күні Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтеді. Жиында еліміздің 2023 жылғы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып, алдағы кезеңге арналған негізгі міндеттер айқындалады. Ал кешелі бері әлеуметтік желіде келесі премьер-министр кім болар екен, билікте қандай ауыс-түйістер болады деп түрлі болжам жасап жатқандар көп. Осы мәселеге қатысты кеше телеграмдағы Рамазан атты парақшадағы Алматыдағы жер сілкінісі Астанадағы креслоға әсер етті деген жазбасы есімде қалып қойыпты. Дегенмен өте маңызды тақырып, еліміз үшін алдағы уақытта жаңалықтарды міндетті түрде хабарлаймыз. Әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін эстрада жұлдызы Нағима Есқалиева 70 жасқа толып дүркіретіп той жасап, көптен бері ойда жүрген ісін тәмамдап оянды. Әнші мерейтойын Алматыдағы қымбат мейрамханалардың бірінде атап өткен. Кешке келген қонақтар арасында жақындарынан бөлек Роза Рымбаева, Женіс Ысқақова, Мирамбек Беспаев, Сәкен Майғазиев, Али Оқапов секілді өнер жұлдыздары жүр. Нағима Есқалиеваның тойын әнші Женіс Ысқақова өзінің парақшасына жариялады. Мәссаған, әнемне дегенше Нағима ханым да 70-ке келіпті. Құтты болсын дейміз, құтты болсын. Әрі қарай жалғастырамыз, бүгін қазақстандық спортшылар әлем чемпионы атанып оянды. Бұл еліміздің тарихында су спортынан бұйырған алғашқы алтын жүлде. Доха қаласында су спорты түрлерінен өтіп жатқан әлем чемпионатында Эдуард Ким мен Нарғыз Болатова жұбы чемпион атанып, әнұранымыз шырқалды. Алда тағы сайыстар бар. Эдуард Ким мен Нарғыз Болатова алдағы күндері Қазақстан қоржынын тағы бір жүлдемен толықтыра алады. Қазір Қазақстан жалпы есепте бір алтын жүлдемен 5-ші орынға көтерілді. Көш басында Қытай тұр. Құтты болсын, құтты болсын дейміз, жеңісті күндерде құрметті көрмен жол қанша. Әлі-ақ бірінші орынға өтеміз. Ал енді әдеттегідей 3 сағатта қандай қызықтар болатынын біз қысқаша аңдатпадан көріп алайық. Төсек таңдағанда ең алдымен матрасқа мән беру керек. Мамандар осылай дейді. Жайлы жатып жақсы тұру үшін матрастың қалыңдығы матрасығандай болу керек. Бүгін айтамыз. Қазақстанда құмар ойынға салынғандар саны артып барады. Лудомания дертіне душар болған әр азаматтың орта есеппен 10 миллион теңгеден қарызы бар. Ажырасудың бір себебі де осы бір құмар ойынның кесірі дейді психологтар. Ал оларды қалай емдеуге болады, сәлден соң студияда маманмен сұхбаттасамыз. Мұғалімнің қатал болғаннан бала жақсы білім алама, әлде сол пәнді қорыққаннан оқып, ұмытып қалама. Ұстаздардың ұрысқанын қазіргі жастар қалай қабылдайды. Педагогтер туралы қоғамда қандай көзқарас бар, оқушы көзімен айдарында айтамыз. Оян. Апарекелі дәл осындай көңіл күйде оян таң хабары. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Құдайберген, байқадың ба? Арықтау үшін, дене бітімін қалыпта ұстау үшін әдетте спорт залда бір 50 мың теңге кетеді. Айна, иә? Ал біздің оянды сергек бол айдарын тегін әрі үй жағдайында жасауға болады. Ендеше орындарыңыздан тұрып, бірге қайталаңыздар. Иә. Оян. Таңырлы болсын, құрметті көрермен, дәл қазір оян бағдарламасының таңғы жаттығуын кезегі келді. Біз сізге энергия сыйлауға дайынбыз. Ол үшін ерінбей орындарыңыздан тұрып, бізбен бірге қайталаңыздар. Дене бітімін жақсартуға және тонус сыйлауға арналған жаттығулар тек сіздер үшін. Бұл жаттығу 8 саны деп аталады. Неге дейсіз бе? Себебі бір орында тұрып, жамбаспен ойша 8 санын саламыз. Қол белдің тұсында. Іс-қимыл қарапайым болып көрінгенімен әйелдер қауымына пайдасы зор. Себебі іштің төменгі бөлігі, яғни қуық, ішек және жатырдың қызметін жақсартады.
Келесі жаттығуға көшейік. Әскер жаттығуы. Денені тік ұстау үшін, сенімділікті арттыру үшін, бұл жаттығуды күніне 2 мәрте 30 секундтан жасаңыз. Қолды оңға, солға сермеп, жұдырықты жабамыз. Аяқ 45 градусқа көтеріледі. Дәл осы қалыпта динамиканы күшейту үшін алға еңкейіп жылдамдықты қосамыз. Күні бойы сергек әрі гармондарыңыз дұрыс жұмыс істегенін қаласаңыз, жаттығу сізге арналған. Іс-қимыл барынша нақты болуы шарт. Дененің тонусын жалғастыру үшін терең тыныс аламыз. Соңғы жаттығу. Аяқты иық деңгейінде қойып, қолыңызда зат бар деп елестетіңізде, оны оң жағыңызға және сол жағыңызға кезек-кезек қойыңыз. Аяқ пен қол бұлшықетін жұмыс істету үшін отырып тұрмаңызды. Сіз мықтысыз. Терді сүртіп, ары қарай жалғастырыңыз. Құрметті көрермен, сіздерге арналған жаттығулар үлгісі бүгін аяқталды. Дәл осы видеоларды YouTube парақшасынан жүктеп, қайта күнде жасауға болады. Ендеше, оян да, хабарды қос. Оян. Хабарды қосып, сергек болыңыз, бізбен бірге жаттығу жасаңыз. Әдіс тәсілдерінде көрдіңіздер ғой, бір ойнап, күліп отырып жасайтындай, иә? Әрине, әрине. Рахмет, Құдай берген. Кеше өзіме бір әлеуметтік желіден сөмке іздеп жатсам, жалпы әлемдегі ең қымбат сөмке 4 миллион тұрады екен. Доллар, 4 миллион доллар. Суда қарап өзім ойлап қоям, біздің отандық өнім әлде қайда сапалы әрі арзан екен. Дейді әріптесіміз Балжан, ендеше бейне материалға зер салайық. Оян. Сәлем, мен қол сөмкемін, Қазақстанда жасалдым. Жолдыбай, Айбек, Азамат, Байкен ағалар мен Айша апайдың арқасында өмірге келемін. Алғашында сөмке емес, бұлғардан тігілген қалталар пайда болып, оны киімге жапсырып тіккен. 15-ші ғасырдың басында әр түрлі майда заттар мен ақша сақтайтын кішкентай мойынға сыбалатын жол сөмкелері пайда болды. Сөмкенің кейін қолданысқа ие болған уақыты 20-ші ғасырдың алғашқы кезеңі. Бүгінгі күнде сөмке ең қажетті бұйымға айналды. Алуан түрі бар. Ал бізді қалай дайындап шығаратынын айтып берейін. Алдымен оңтүстіктен мат алып келеді. Былғары, эко былғары болып екі түрге бөлінеміз. Ал келген матаны өлшемдерге сай сызып, кесіп алды. Одан кейін параломды да қиып шықты. Енді тапсырыс беруші қалаған түсін таңдап қана қоймай, сурет салып, немесе атын жаздырып алуына болады. Аверлок машинасы арқылы әдемі өрнек түсіп жатыр. Көргеніңіздей, қазақи нақыштағы сөмке болайын деп тұрмын. Сосын бөліктерден бастап тігіп бастайды. Параломды ортасына салып тігеді, тігінші мастерлер әрбір тігіске мән беріп тігетіні көрініп тұр. Сөмкені бастан аяқ бір адам тігіп шығады. Біз бұл жерден ерлерге, әйелдерге арналған қол сөмке, жол және мектеп сөмке, портфель, барсетка болып түрлене береміз. Кез келген сөмке 5-6 сағатта дайын болады. Шағын кәсіптің нарықта жүргеніне 5 жыл. Тіпті шетелге де шығып үлгердік. Шетелдерге жалпы өнімдеріміз сол жақта қазақтар да бар, басқа ұлт өкілдері де осы біздің сөмкеміздің үлгілеріне қызығып, көптеп тапсырыс беріп жатыр. Яғни енді атап айтсақ, мысалы Германиядан алып жатқандар бар, Америка, Корея, Түркия деген сияқты, басқа Лондон, жалпы көптеген шет мемлекеттерге өніміз шығарылуда. Елге менен не пайда? Ақырында үлкен нарыққа аяқ басып келеміз. Болашақта кішкентай ғана цехтан бұдан да көп шықсақ деген арманымыз бар. Күнделікті киіміңізге сән беріп қана қоймай, заттарды қолыңызға ұстамай, қажеттілік үшін де пайдаланасыз. Міне, ары-бері жүріп көрді.
көлемді әрі мықты екеніме көз жетті. Әдемі болуымызға да басты назар аударған. Ұнағаны көрініп тұр. Ал сіз Қазақстанда қол сөмке шығатынын білдіңіз бе? Оян. Әрбір таң сіздер үшін мүмкіндік өзгеруге, өзгертуге деп эфирді әрғарай жалғастырамыз. Сауал, Ғалия. Ау. Сенің жұлдыз жорамалың қандай? Егіздер. Мынандай бір дүние бар. Үйленетін кезде жұбайлардың жұлдыз белгілерінің үйлесімдігіне де мән беретін адамдар бар. Иә. Yeah. Бұған көз қарасың қалай? Тексеріп көрдің бе? Әрине тексеріп көрдім. Менің күйеуім суқиғыш, мен егіздер. Екеуміз мысалы бір-біріміздің арамызда махаббат, гармония, бір-біріне деген құрмет басым бөлігі қалыптасқан екен. Сондықтан сәйкес келді деп ойлаймын. Түсінікті, түсінікті. Осыны білгім келген ғой, негізі қазір көбі айтады. Иә, осыған сәйкес сонда Құдай берген оян бағдарламасында есіңде болса 12 жұлдыз белгісін 3-ке бөліп көрсетеміз. Сонымен алғашқы 4 жұлдыз белгісіне қатысты жорамалды тыңдайық. Тоқта, маңызды шаруаларды бітіруге қолайлы күн. Барлық шаруаны тез шеше аласыз. Сонымен қатар жеке қарым-қатынастарда оңай реттей аласыз. Торпақ, жаңа бастамаларды қолға алатын күн. Сіз бір демде табысқа жете аласыз. Осыдан кейін өзіңізге деген сенімділігіңіз арта түседі. Егіздер, бүгінгі күн айтарлықтай өзгерістер алып келеді. Жоспарды нақтылап алғаныңыз жөн. Әйтпесе, кегездері қателік жіберіп алуыңыз да мүмкін. Шаян, сәттілік серігіңіз болады. Уақытыңызды текке кетірмей, жұмысқа ден қойғаныңыз жөн. Барлық шаруаны атқаруға шамаңыз жетеді. Күндеріңіз сәтті өтсін, біз әрі қарай жалғастырамыз. Иә, естеріңізде болса, бұрындары ата-ана баласын мектепке апарғанда еті сенікі, сүйегі менікі деп ұстазға сеніп тапсыратын, иә? Баласының оқу үлгерімі, тәртібі мен кемшіліктерін бірінші ұстазынан сұрап отырған. Ал қазірше, ұстазының қаталдығы мен ұрысын оқушылар қалай қабылдайды? Оқушы көзімен айдарында. Оян. Бүгін бай, негізі өте қызықты факт, сабаққа бүгін бармадым мен. Бүгін ұйықтай тұрайын деп шештім. Үйіндегілер ұрыспады ма, сабаққа тұр бар деп? Олар білмейді. Айтпадым. Мына жерін тек сақ қоямын ғой, мен білесің бе? Қатал деген де бір қарып соғатында емес шығар. Мен ойымша енді прям бәрі міндетті емес. Мысалы бірнеше пәннің ішінен тек қана негізгі пәндер ғана міндетті болады, бірақ та уже профессияға байланысты ғой. Мысалы егер де мен көбінесе технический оқығанға болсам, маған соответственно технический пәндер маңыздырақ болады басқаларына қарағанда. Себебі оған вниманияны көбірек бөлсем, значит сол жағым мен мықты бар. Ал сол жағым мықты болса, мен профессияма сол көбірек пайдалы болады деген сөз. Көптеген оқушыларда болашақ мамандығын таңдап қойған кезде олар, например, гуманитария таңдаса, онда ол жаратылыстану пәндерін қажет еткісі келмейтін сияқты. Не болмаса, керісінше. Менің ойымша жай ғана сағаттарды азайтуға болады. Менің ойымша қажет емес. Мысалға, маңызды пәндер бар ғой, өзіміз қажет ететін болашақ мамандықта таңдап отырған мамандығымыздың пәндерін ғана оқыған пайдалы, ал қалған пәндер маңызды емес деп ойлаймын. Баланс болу керек, мен ойымша. Қатты қатал емес, және де қатты прям жұмсақ болғанда керек емес. Баланс болу керек қой, идеально екі жағын. Иә, өйткені 20-30 баланың бәріне ие болу өте қиын. Жоқ. Өйткені балалармен қарым қатынастары нашарлап кетеді. Балада мұғалімнен сол сабақты оқысы келмей қалады. Егер де оқушы бір қатты қателік жаса қойса, әрине ұрсу керек. Ал егер де бұл андай бір болмайтын жайт болса, әрине ұрсудың қажеті жоқ. Мен ата-анама не істейтінмін, бізді былай қатты айтып, балаларды өз орнына қою менің ойымша дұрыс.
Егер баланы көдіріс болмаса, әрине орысы сәл. Орыс қандырыс, но қатты шектен шықпау керек деген. Мысалы, мүмкін бір лет үй жұмысын істемей қалды. Бірақ та бір лет үй жұмысын істемеген бұл ұрсатын себеп емес. Бірақ егер ол үй жұмысын екі-үш рет подряд жасамаса, ұрсуға болады. Әл-Фарабидің сөзі бар ғой, андай тәрбие болмаған жерде білім қымбат сенде. Көптеген балаларға тәрбиелік мағынаны беру үшін оларға ұрсу ол өте қатты жағдай. Егер бала сабақтан қашып кетсе, мысалға болу керек сабақтарда, немесе мектеп формасын дұрыс білмесе. Мен ойымша мен ондай оқушыларға айтушы едім. Өздерін білімдер деп. Себебі мен сабағымда мысалы кімге білім керек, сол балалар енді соответственно оқиды. Себебі бірінші ретте оқушыны қызықтыру керек, мұғалім болсаң. Ал егерде балалар оқымаса, значит бұл баланың білімсіз деген емес, бала қызықсыз деген сөз. Оған мүмкіндік ретінде және де жаза ретінде бір шара ойлап тұрмын. Мысалы, ол бала менің орныма сабақ беруге, яғни мен оған бір күн не болмаса келесі пән уақытына дейін уақыт берем. Материал жинауға, презентация, слайдтар жасауға, менің орныма балаларға түсіндіруді және сол қаншалықты түсіндіреді, қаншалықты баласудан көп информация алады, мен соны бағасын 90-тыққа қорытатын едім. Жазаланбайтын едім. Өйткені мен де оқушымын ғой, олай жазаласам қиын болады. Айтатын едім, маған өмір осылай үйрене беріңдер. Қашу да дұрыс қой негізі. Егер де слишком послушный бала болатын болсам, онда ертеңіне қиын болады. Оян. Иә, қазіргі балалармен, мен жас өспірімдер, мектеп жасындағы балалармен қуанам. Біз кезімізде мектепте сабақ оқудан басқа ешнәрсе ойламайтын едік қой. Дәл осындай өзінің ойы жоқ, тек қана сабақ оқуды білетін ғана бала өсті, жеке өзім. Қазіргі балаларды көрсең, мәселен, кез келген мәселеге өзінің пікірі бар, алып қосары бар. Иә, сонымен қатар жаңа балғынның сұрап отырған сұрағына өзім де жауап бергім келіп кетті. Мұғалімнің қатал болғаны дұрыс па дейді. Расымен ол дұрыс сияқты, өйткені мен орыс тілі мен ағылшын пәнде біздің мұғалімдер қатал болған. Былай қарап тұрсам, сол екі пәнді жақсы меңгерген екенмін, ал қалған көзді жұмып бес қоятын мұғалімдердің пәні есімде жоқ. Мен дене шынықтырудан беретін ағайым қатал болды. Қалған жұмсап. Қалай оқисың көрмен, әзіл ғой, бірақ дегенмен де балаңызға көңіл бөліңіз, сұраңыз, сөйлесіңіз, ақылдасыңыз, әзілдесіңіз, дастарған басында пікірін біліңіз. Дәл осы мақсатта ұсынып жатырмыз. Ал дәл қазір кішігірім жарнама, одан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Оян. Әрбір атқан таң мәнді де сәнді болсын дейміз, құрметті көрермен. Ал дәл қазір бізде жаңалықтар уақыты. Ақниет, қайырлы таң. Қайырлы таң баршаңызға. Әріптестер, ерекше мамандықтар туралы айтайықшы. Қандай қызықты ақпараттар білесіздер осы тақырыпта? Тағамды әзірлемей, тек қана дегустация жасаған үшін айына 2000 доллар алатын мамандықты білем. Бұл Ресей, Бельгия мемлекеттеріндегі сұраныс, иә? Сұраныс. Мен Қытайда панда бағушы деген мамандық барын білем. Оның міндеті жыл бойы панданы бағып, қағып, құшақтап, қайғысымен қуанышын бөлісу екен. Еңбек ақысы енді менікімен ұқсас, солай жаттап қалған ғой, 32 000 доллар. Мәссаған. Енді менің де ақпаратым сенікіне ұқсайды, Құдай берген. Қытайдың Хэбэй провинциясындағы саябақтардың бірінде маймыл жұмысына бос вакансиялар бар екен. Міндеті оның маймыл патшасы Сун Укунның костюмін киіп, үңгірде отырып, келген тұрғындардың берген тамағын жеу. Осы жұмыс үшін айына 846 доллар, яғни 378 000 теңге жалақы төленеді. Естімеген елде көп деген осы қызықты ақпараттармен бөлісіп болсақ, жаңалықтарға ойсайық. Студияда Ахниет Балтанова. Үкімет отставкаға кетті. Президент жарлыққа қол қойды. Жаңа құрам бекітілгенге дейін Қазақстан Республикасының үкіметі өз міндеттерін атқарады. Премьер-министр міндеттері уақытша Роман Склярға жүктелді. Ал 7 ақпан күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтеді. Көптеген тағайындаулар осы жиында белгілі болады. Сондай-ақ еліміздің 2023 жылғы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып, алдағы кезеңге арналған негізгі міндеттері айқындалады.
Елімізде эко-қолдау автоматтандырылған жүйесі іске қосылды. Оның жұмыс істеу ережесі экология және табиғи ресурстар министрінің бұйрығымен бекітілді. Енді жақын арада өңірлерді материалдық-техникалық жабдықтау басталады. Бұл жоба түрлі қалдықты жинау, тасымалдау және қайта өңдейтін кәсіпорындарды қолдауға бағытталған. Яғни қалдықтарды қайта өңдеу бизнесіне жол ашады. Ал оған жауапты жасыл даму мекемесінің жұмыстары заңмен реттеледі. Министр міндетін атқарушы Ерлан Нысанбаевтың айтуынша, бүгінде еліміздегі 3000 ресми қоқыс полигонының 20% ғана талапқа сай келеді. Олқылықтың орнын толтыру мақсатында әкімдіктермен бірлесіп қажетті жұмыс жүргізілмек, себебі қалдықтарды басқару құзыреті әкімдіктерге тиесілі. Атап айтқанда, жер учаскелерін беру, инфрақұрылымды қосу, іс-шаралар мен экономикалық құралдарды әзірлеу, экологиялық проблемаларды шешуге арналған эмиссиялық төлемдерді пайдалану, бизнес субъектілеріне артықшылық беру, мемлекеттік жекешелік әріптестік шарттарын жасасу бойынша құзыреттері бар. Әкімдіктер саланы дамытуды сапалы түрде жоспарлау мақсатында әкімдіктер экологиялық заңнаманың талаптарына сәйкес коммуналдық қалдықтарды басқару бағдарламаларын әзірлеуде. Шымкент қаласы тұрғын үй басқармасының басшысы қаланың сейсмикалық қауіпсіздігіне бөлінген бюджет қаражатын жымқырды деген күдік келініп отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасымен қазіргі таңда сейсмикалық қауіпсіздік табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар саласына қатаң тексеріс жүргізіліп жатқаны белгілі. Болжам бойынша лауазымды тұлға қаланың 216 тұрғын үйінің сейсмикалық жағдайын дұрыс тексермеген. Шығын көлемі шамамен 120 миллион теңге. Шенеунік анасының атына Түркістан облысы Қазығұрт ауылындағы монша кешенін рәсімдеген. Бұл фактіде тексеріске алынады. Күдікті уақытша қамауға алынды, тергеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Париж қаласында дзюдодан әлемдік Гранд Слэм мәресіне жетті. Байрақты бәсекеге 107 елден 600-ден аса спортшы қатысты. Оның ішінде 14 жерлесіміз бар. Араларынан ауыр салмақтағы Нұрлыхан Шархан ғана жүлдеге ілікті. Ол ширек финалда сербиялық дзюдошыдан басым түсті, ал жартылай финалда екі дүркін әлем чемпионы Испания өкіліне есе жіберді. Кейін қола үшін күресте швейцариялық Айх Даниэльді жеңді. Айта кету керек, бұл Нұрлыханның әлемдік Гранд Слэм дердегі алғашқы жүлдесі. Бұған дейін құрлықтық додаларда ғана жеңіс тұғырына көтеріліп жүрген еді. Осы жетістігінің арқасында оған 500 рейтингілік ұпай берілді және соның арқасында Париж олимпиадасына қатысуға бір табан жақындай түсті. Лицензия алғандардың нақты тізімі жазғы ойындар жақындағанда белгілі болады. Құрметті көрермен, енді бүгінгі валюта бағамына тоқталайын. Бірақ үш доллар 453 теңге 16 тиын, 1 евро 487 теңге 24 тиын, 1 қытай юаня 62 теңге 95 тиын және 1 рубль бағамы 4 теңге 97 тиын. Бір сағаттан соң өзгеде ақпараттармен бөлісем. Құрметті көрермен, бұл оян таңғы хабары. Хабар телеарнасы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Я, құрметті көрермен, дәл қазір эфирді әсем әнмен жалғастырайық. Ендеше Айя Фанктың орындауындағы пақ-пақ әнін қабыл алыңыздар. Пах, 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 пах
Пах, пах, бәрі сенің етінде Жаныма жыл талып өттуге Сәнің, тәнің, баламың өтсінде Жөнімінді жігіттің қасымысың етуіне Пах, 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 қандай асау жүртін Маған жағатын бар екен ау, мінез ұлғын Маған әбие, анылған әртісін бәрдесен Жәңіл әзілің мәрін таусандыра күлгін Сезім ала ұсында Сүйім нәзір өзіңді Жолап алсам деймін Сенің есімді Күлім дейсімін бәрі Шымдым сұра Бұрқаны қаным Өзіңнен еласын қаным сүйіп шара Бақ, бақ, қандай ғашап ес Шай, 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 қиналыма үлес Қандай асты жүрегім өзіз Созылған күрпәрім өркес Бақ, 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 қандай ғашап ес Шай, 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 қиналыма үлес Қандай асты жүрегім өзіз Құрметті көрермен, Оян таңғы хабарының төрінде Қазақстандағы ең мықты бармендердің бірі Геннадий Неделько. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Добрый утро. Вау. Вам коктейльчик. Люблю общение с барменами. Ваш коктейльчик. Ал, курик. И мой коктейльчик. С праздником. Да, спасибо. Берегеңізбен, барменкіні құттықталсын. Құрметті көрермен, бүгін халықаралық бармен күні. Неге Оян таңғы хабардың төрінде бұл мерекені атап өтпеске? Геннадий Неделько ең үздік бармендердің бірі бүгін бізде қонақта. Мәссаған. Это было круто. Это было круто. Спасибо вам. Это было шикарно. У вас есть ученик. Давайте еще его позовем и начнем наш интервью. Давайте. Ерсін Нұрланов, бармен, осы Геннадий Мырзаның оқушысы деп айтсақ. Құлат, келдіңіз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Төрлетіңіз. Келдіңіз. Неке ыңғайланып тұрып алайық. Ерсін Мырза, ортаға тұрайыңыз. Ортаға тұрайыңыз. Доброе утро. Доброе утро. Первый раз общаюсь в жизни с барменами утром. Как вы проснулись? Как вы сегодняшний праздник отметите? На самом деле проснулись мы очень тяжело, потому что у нас сейчас идет подготовительный момент. Мы уже на протяжении 7 лет отмечаем для всех участников индустрии гостеприимства Международный день бармена. Соответственно, сегодня у нас вечером это мероприятие, на протяжении 2 дней у нас подготовительные моменты, небольшие недосыпы, но мы рады, что мы здесь, и для нас это большая честь. Спасибо, спасибо, что вы пришли и нашли время. Я құрметті көрермен, бүгін халықаралық бармен күні деп айтып жатырмыз ғой, мінекей осы мерекені аталған сала иелері де тойлайды, соған шараға дайындық қарқынды жүріп жатыр, ұйықтаған жоқпыз, соның өзінде де мінекей Оян таңғы хабарының төріне келіп отыр, рахмет айтамыз. Жаңағы көрсеткен шоуға мән берейікші. Сол шоу бармендердің термині бойынша шоу флейринг деп аталады екен, иә? Қанша уақыт дайындалдыңыз осы жаңа көрсеткен шоуға? Сколько дней вы готовились на этот шоу? Называется шоу флейринг, да? Ну, это бармен-шоу, это, да, одно из направлений в барной индустрии – это флейринг. То есть на сегодня я не готовился, времени не было. Сразу на месте придумываете, да? Ну, здесь уже импровизация на опыте. То есть если, скажем, в свое время я много часов в день, там до 8 часов в день уделял данному направлению, то сейчас у меня больше организаторские моменты идут. То есть флейринг – это для меня больше уже хобби. А, бәрекелді. Бұл флейринг-шоуға хобби ретінде қабылдаймын дейді. Ал... Чтобы быть профессионалом, как вы, обычному человеку, допустим, Құдайберген захотел стать барменом, сколько дней он должен готовиться? И чтобы стать барменом, что он должен сделать? В моем случае, сколько минут? Ну, смотрите, я думаю, что сегодня мы это освоим все это быстро. А если все-таки говорить о профессиональной деятельности, то это ну, не год и не два. Здесь на самом деле все зависит от желания. То есть, если у тебя есть желание в данной сфере развиваться и расти, то, соответственно, ты для этого все делаешь. Я, құрметті көрермен, үйренуге деген ниет құлшыныс болу керек деп айтып жатыр. Тек қана 1-2 жыл жетіспейді, тәжірибе керек, қаншама жылдаған, ондаған жылдаған тәжірибе керек деп айтып жатыр. Тәжірибе демекші, иә? Бүгін Геннадий Мырзаның оқушысы Ерсін Нұрланов келіп отыр. Ерсін, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдіңіз. Өзіңізбен де танысып өтейікші, сіз оқушысыз. Қашан басталды жалпы бұл салаға деген қызығушылық? Сала құрылышылық басталды, 2017 жылы басталды мектеп бітіргеніне қарсы. Арғарай уже қызықтан қызық кете беріп, Геннадийді инстаграм желісінде көріп, жалпы басқа
мероприятияларды көріп, сол кісімен таныстым. Танысқан жағда уже қызықталып, қызықпен Геннадиймен уже оқып бастадым. Неге бармын? Неге бармын? Бармын, өйткені ол қалайтсам болады, жаратушы. Жаратушы, оқытушы, тағы да көңіл күйді жасайтын адам. Осы мысалы, қай жерге барсаңыздар да, бармын кісі көрінбейді, бірақ көңіл күйді мен жасап тұр. Енді киноларға қарасақ, көбіне адамдар өзінің ішіндегі мұңын шығару үшін барменге келіп, сөз талқылап, өзіндегі пікірін күтіп, бармен сөйлескісі келеді. Я барменмен. Өмірде де сондай жағдай бола ма? Сіздердің барларыңыз да сондай болды ма? Иә, өмірде сондай жағдайлар көбінесе келеседі. Көбіне қандай оқиғаларды айтады? Өз өмір тағдыры, өмір тағдырларын айтады. Қандай кеңес бересіз? Кеңес? Өз. Отбасы ішінде болатын, өз өмірде болатын, жұмыста болатын кезден айтады, жалпы көбінесе. Бармын психолог, кәрі қасқырдан сұрап көрейікші осы сәтте. Геннадий Мырза, мы сейчас спрашиваем Ирсина про то, что бармен не только вот человек, который стоит за столиком, да, он еще и психолог. Мы видели столько фильмов про барменов, в которые люди приходят, столько эмоций выражают, столько общения, разговора с барменами. Наверняка у вас также, так же у вас было. Совершенно верно. То есть здесь солидарен с вами. Ага. То есть бармен это, ну, по умолчанию должен быть психологом, потому что столько гостей, сколько через него проходит за смену, да, неважно, там род деятельности, это кофейня, клуб или ресторан, то есть ему приходится быть психологом, разбираться в людях. Так, құрметті көрермен, киноны көрдіңіздер ғой, бірақ соған ұқсас негізі бармендердің өмірі. Айдаладан алынбайды ғой. Психолог болу қажет, қаншама адам келеді өзінің мұңын шағат, оларға кеңес беру керек деп айтып жатыр. Столько истории в голове, наверное, нужно сохранять в этот момент. Столько людей приходит, и каждый раз их нужно запоминать. Я знаю, был в некоторых заведениях, и каждый раз бармен запоминает посетителя. Как его зовут, какие у него истории. Наверное, у вас очень много таких историй собралось. Обладать хорошей памятью – это одно из, скажем, приоритетов в баре. Потому что, ну, вы вспоминаете, да, то, что для человека там бальзам на душу, когда его помнит, там, называют по имени. Соответственно, бармену, ну, опять же, в мере того, что он психолог, он понимает то, что чем ты больше узнаешь о человеке, да, там, его имя, его пожелания, его, скажем, предпочтения в напитках, тем это, скажем, положительно скажется на твоей работе, то есть на отношении к тебе. Я бармендер тек психолог қана емес, сонымен қатар есте сақтау қабілеті де мықты болу керек дейді. Енді мына сусынды ішіп қарасам, дәмі бір ерекше, басқа сусындарға ұқсамайды. Тапсырыс берушілерге сусындарды өздеріңіз ойлап табасыздар ма? Сами вы сами придумываете, да? Смотрите, на самом деле, ну, в барной культуре есть там 64 классических коктейлей, на базе которых, в принципе, как бы готовятся и современные интерпретации, ну и, соответственно, сама классика. То есть, зная основы этих коктейлей, можно, ну, с нашим сейчас тенденцией, скажем так, каждый год увеличение напитков алкогольных, безалкогольных, да, широкого спектра. То есть, ну, здесь все зависит от полета фантазии. Ну и, соответственно, каких-то в любом разе навыков. Фантазияға байланысты дейсіз қой. Енді десе де өзіңіздің авторлық шарп тапқан сусыныңыз бар ма? Есть напитки, которые вы сами придумали? Есть, конечно. Можно это увидеть сейчас? Либо какое-то шоу, если можно? Хотя бы я бы хотел научиться хоть какому-то маленькому приему. Смотрите, давайте мы тогда с вами приготовим пару коктейльчиков. Давайте. Давайте. Чтобы это было несложно, а то я боюсь все это сломать, разрушить. Я вот здесь чуть-чуть поналивал. Ага. Не привык я к таким низким площадкам, конечно. То есть вообще барная стойка, да, от функциональности барной стойки зависит многое. То есть эргономика, да, прежде всего. То есть каждый бармен привыкает к тому порядку выставления напитков инвентаря, ну, к как оно должно быть на самом деле. Арине. То есть здесь, ну, экспромт был. Я барменнің жұмыс істейтін орны да маңызды дейді. Әрі қарай енді бір шырынды жасап көрейік. Құдай берген тәжірибе алмақ. Ал. Самое простое. Предпочитаете кислое либо сладкое? Сладкое. Сладкое. Сладенький лимонадик, ягодный. Можно. Он же сам у нас сладенький. Берем бокальчик. Давайте будем вместе делать. Ал, біз көзбен тамақтаймыз. Да, побольше нужно. Так, насыпайте на две части бокала льда.
Сколько? Осы, мұздар санайсыздар ма? Вы считаете, сколько льда нужно ложить? Две части. А, просто два раза, да? Ну, от объема бокала. Ага, понятно. А, сколько нужно, я думаю. То есть, смотрите, изначально надо бокал охладить. Ага. То есть, для того, чтобы он... Так, держите. Для того, чтобы он в дальнейшем взял температуру напитка. Просто такое перемешивайте. Міндетті түрде араластыру керек пе? Обязательно нужно смешивать лед. Охлаждать? Ну, вот так, то, что вы делаете. Ну, да. Перемешивать. Ну, то есть это, скажем, технология приготовления коктейлей. А-а-а. Угу. Алар-гарай. То есть бокальчик у нас охладился. Угу. Скидываем мы лед. О-о-о. Так. Ундай даварма? Соответственно, если мы говорим о том, что мы делаем ягодный лимонадик, да? Угу. То есть лимонад это в любом разе основа, идет у нас кислая составляющая и сладкая. Угу. То есть кислая составляющая это либо концентрат лимонный, угу. либо же это лучше всего использовать натуральные и свежие угу. продукты, лайм и лимон. Угу. Шипчики. То есть, опять же для красоты, угу. кидать себе. Тоже, да, лайм? Два лайма, лимончик. То есть, если вы хотите покислее сделать, угу. соответственно, вы больше кислого составляющего делаете. Угу. Если посладче, то больше уже сиропчиков. Кышкыл шырын қаласаңыз, ек лайм қосу керек. Егер жай шырын қаласаңыз, бөлдем лайм қоспауға да болады. Мадлер. Да, ну или там кучка. Ставьте бокальчик. И уверенными движениями прижимайте. То есть, давайте, чтобы сок вышел с фрукта. Угу. Правильно делал? Да. Тоже все. Вы на баре работали где-то? Да. На баре работали? Не, я видел, как работает. Я много раз видел, как работает. Достаточно. Давайте. Ага, алдымен осылай езіп, шырын шығарып алу керек. Так, смотрите. То есть у нас идет он ягодный. Соответственно, в данном случае, то есть одну из ягод мы используем клубнику. Ой, екіншісі не қостыңыздар? То есть клубнику, да, лучше чуть-чуть прижать, чтобы она не потеряла, скажем, свою красоту, но при этом дала чуть сок. Ага. То есть усилим мы вкус сладости за счет, за счет другого сиропа. Как ты дам шарушин, купуна его состар. Идея отрыв жасога была, мы буна? В данном случае, можно, да. Можно, да, дома тоже делать? Да, конечно, нужно. Круто. В данном случае, да, берем клубничный сироп. Джиггер, да, это мерный стаканчик. Джиггер. То есть 25-20, либо 40-50 отмеряют. В данном случае, да, пропорции всегда идут от 10-20, это кислая составляющая, и от 10-20 это сладкая. То есть здесь все зависит от, скажем так, ваших потребностей. В данной ситуации 20 миллиграмм. Держите. Так, как делать? Давайте. Ага. Не, надо вот уверенное движение. Держите прям как бармен. Угу. Переворачивайте. Так, а вин берем здесь, мы нужен до бармен сезона курина. А, курин, куда я берем на гостей? Достаточно. Переливайте в бокальчик. Сильным до высоты, куда я берем? Ага. Блин, ты глава моим боди, моим доктором. Некоторые бармены, которые давно за стойкой, если я таком читаю, это можно наливать на глаз. То есть там погрешность 5 плюс-минус грамм. Соответственно, дальше засыпаем опять же свежим льдом. Душа сажатрма? Правильно делаете? Совершенно верно. То есть, смотрите, если мы говорим о лимонаде, да, то есть один из составляющих, это все-таки газированная вода, да, содовая. Но опять же, интерпретация, да, безалкогольных напитков, можно заменить это на любой сок. Ну, либо сокосодержащий напиток, либо газированный напиток, либо, то есть, что приходит на самом деле в ум. Так. Наливаем. Сколько? Ханша? Нет, кстати, то есть, смотрите, одно из правил, посуда всегда должна стоять на стойке. Столда тругерик в стиле. Два пальца от края бокала. Да? Да, пойдет. Болды? Да, отлично. Арнай, өлшем болады кен, езіл. Саусақ пенде өлшеуге болады, деп айтып жатыр, бірақ. Вот, есть басқом. Ары-қарай не істейміз? То есть, опять же, уверенным движением придерживаем бокал и начинаем гарниш подымать снизу и перемешивать все ингредиенты. То есть, данные
Метод называется бил. Угу. Приготовление непосредственно в стакане. Ага. Всегда, когда не уверен, кисло либо сладко, можно сделать вот так. Попробовать. Если тебя устраивает все, меня устраивает, ты отдаешь гостю. Либо же можно использовать одноразовую трубочку, зажать. Да, мы говорим, что так, вот так. Дальше снова нажим, так что-то. Я хуйню тревермен. Дай им болт, все, готово, да? Нет. Ну, пожелание. Смотрите, первостепенно коктейль должен быть красивым. Ага. Он красивый? Он красивый. Но маленькие штрихи я всегда люблю добавлять. Ага. То есть это может быть в вашем случае чипса. В моем случае. То есть мне вот хочется ее... клубничкой украсить. Ой, визуально он красивый. Сейчас очень много ништяков, которые, скажем так, дают дополнительные эмоции. Барный парфюм. Адеми. Бул исти шарп тратный парфюм. То есть вид есть, ароматика есть? Я. Ну, понюхайте. Что чувствуете? Варикель, да. Адеми, адеми, адеми. И, соответственно, последний штрих, да? Сне, хойжеренс? Трубочку. Я құрметті көрермен, Геннадий Неделько бармен, Ерсін Нұрланов шәкірті. Бүгін бізде қонақта болды. Мінекей дәл осындай әдемі сусын дайындадық. Үйде сізде бірге қосылып дайындасаңыздар болады. Қиын емес. Мерекелеріңіз құтты болсын. С праздником вас. Спасибо, что пришли. Рахмет келгендеріңізге. Алдай қазір жарнама, одан кейін Оян таң хабар әрі қарай жалғасады. Оян. Таң берекелі болсын, құрметті көрермен, эфирде Құдайберген Махамбетәлі және Ғалия Медиева. Ал біз эфирді әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір жұлдыз жорамалдың келесі легі. Арыстан, сабырлы болыңыз. Сонда ғана біраз жұмысыңыз алға басады. Асығыздық пен ашушаңдық абырой әкелмейтінің ұққаныңыз жөн. Бекеш. Бүгінгі күн алдағы уақытқа жоспар құратын уақыт. Жан жағыңызды ретке келтіріп, ыңғайлы уақытта болашаққа жоспар құрыңыз. Таразы, қызықты іскерлік байланыс орнатасыз. Біраз жоспар құрып, онымен қалай жұмыс істеу керектігін ұғынасыз. Саршаян, сақ болыңыз. Өміріңізді түбегейлі өзгертемін деп әуреге түспеңіз. Әйтпесе, опық жеп қалуыңыз мүмкін, сондықтан бұрынғы қалыпты сақтай біліңіз. Я, құрметті көрермен, әрі қарай жалғастырамыз, күндеріңіз сәтті өтсін. Хабар телеарнасы тағы бір тың жобаны көрермен назарына ұсынады. Жақын күндері экранда «Жаңбырлы ғұмыр» телехикаясының тұсауы кесіледі. Туындыда тағдыр тәлкегіне түскен Рая есімді кейіпкердің оқиғасы баяндалады. Ол ұзақ жылдар бұрын сатылып кеткен сәбиін іздейді. Перзентін іздеп шыр-пыр болған анаға құзырлы органдарда тиісті көмек көрсете алмайды. Я, бауыр еті баласы үшін қылмыс пен пара-пар әрекетке барған ана телехикая барысында түрлі қиындықтарға тап болады. Көрерменге жол тартатын тың туындыда қоғамда қызу талқыланатын зорлық-зомбылық, сәби саудасы секілді заңсыз әрекеттер суреттеледі. Түсірілімге кәсіби актерлерден бөлек өрт сөндірушілер, медбикелер, тәртіп сақшылары, тіпті бүркіт жасағы да шақырылған. 15 сериядан тұратын туындыны көрермен жуырда дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 21:45-те хабар арнасынан тамашалай алады. Жаңбырлы ғұмыр драмасының сценарийін жазған Нұржігіт Хайдар, режиссері Төребек Бейсебаев, ал Ұлықпан Жолдасов телесериалдың саундтрегін жазған. Оның орындаушысы Байтанат Әділбек. Байтанат есімді өздеріңізге таныс кавер шоудан білесіздер. Мінекей дәл сол Байтанаттың орындауындағы Жаңбырлы ғұмыр саундтрегін дәл қазір бірге тыңдайық. Жыламасын ешбір жүрек бұл дүниеде жаныңа күй сыйла бақыт уайым берме құттайым бер жалын сезім жалғыз жүректерге мұңайған сәттерде жардан биік құлатпас
жылатпасын, жаратқаным жылатпасын ешкімді. Бүткінші өмір болғамасын, өкінішпен ұрламасын бес күнді. Әрісіңе сұраласын, өмір қатты сынамасын төзімді. Жалған фәни аламасын, құр дүние байламасын көзіңді. Дүниенің бір жауы әр ақтаңын, Аллаханым жаяп тұрып жаратқаннан. Құдайым бер жалын сезім жалғыз жүректерге. Жаратқаным жылатпасын ешкімді. Өткінші өмір бұлғамасын, өкінішпен ұрламасын бес күнді. Әрісіңе сұраласын, өмір қатты сынамасын төзімді. Жалған фәни алдамасын, құр дүние байламасын көзіңді. Өмір бұлғамасын, көнішпен ұламасын бес күнді. Дәл осылай, құрметті көрермен, диванда жатып алып, рахаттана көретін сериал болғалы тұр. Жіберіп алмаңыздар. Бізде дәл осылай Оян таңғы хабарының төрінде бір демалып алғымыз келді. Рахат екен ма? Төсек жайлы, жағымды. Рахаттанып жатқан сияқтысың ғой, иә, Құдай берген. Ал құрметті көрермен, егер сіз ұйықтай алмай жүрсеңіз, матрасты ауыстырыңыз дейді ортопед маман Жасқанат Мақсотұлы. Иә, жалпы матрастың адам ағзасына қалай әсер ететінін бірге білу үшін бейне материалға зер салайық. Саламатсыздар ма? Менің есімім Әлімбаев Жасқанат Мақсотұлы. Мен Астана қаласы ортопед клиникасының дәрігерімін. Бүгінгі тақырыпқа келетін болсақ, біздің өміріміздің үштен бір бөлігі ұйқымен өтетін болғандықтан ұйықтаудағы қалпымыз аса маңызды. Денсаулығыңызда ешқандай мәселе жоқ болса, біз сізге қатты немесе жартылай қатты матрастарды пайдалануға ұсынамыз. Ал егер де сіздің денсаулығыңызда қандай да бір ақау болса, онда міндетті түрде матрасыңыз қатты болу керек. Неге десеңіз, біздің денемізде салмақтың орналасуы әр жерде әртүрлі. Соның ішінде жамбас, бөксе бөлімі ауыррақ келгендіктен, жұмсақ матрасты пайдаланатын болсаңыз, сол бөлімнің иілуіне және де сол иілімге жоғары бөлім омыртқамыздың бейім беруіне алып келеді. Осыдан шығатын түйін, жатқан кездегі қалпымыз тұрған кездегі қалпымызға айналады. Сақ болыңыздар. Естідіңіздер ғой, құрметті көрермен, сіздің төсегіңіз, матрасыңыз, денсаулығыңызға, жалпы жүріс тұрысыңызға әсер етеді. Бұл маңызды. Сондықтан дәл қазір осы тақырыпты қозғамақшымыз, арнайы маман кәсіпкерді ортаға шақырдық. Гүлмира Саттыбаева. Бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Келіңіз, мінекей жайғасып тұрып алыңыз, ыңғайланып. Мен тұрғым келмей қалды. Камера қарап тұрайық көрермендерге. Жалпы былай ұстап қарасаң, жұп жұмсақ екен. Жайлы матрасты адам баласы қалай таңдау керек? Негізі ең бастысы матрасты таңдағанда сіз көп клиенттер сияқты. Былай аяғы мен емес, кейбірлері былай басып қарайды. Олай дұрыс емес, оны жату керек. Сіздің салмағыңыз матрас бойынша жайылады. Сондықтан отырғанда біз бір точкаға ғана басамыз. Жатқанда бүкіл салмағымыз матрас бойынша жайылады. Сонда бүкіл денеміз қаттылықты сезеді.
қалай ыңғайлы болады, солай жатады. Үйдегідей жату керек, қалай ұйықтайсыз, солай жатасыз. Ішпен дейсіз ба, атымен дейсіз ба, солай жату керек. Матрастың жайлы, жайлы емес екенін жату арқылы көру керек дейсіз ба, бірақ кейбір кезде, мысал, дүкенге барсаң, жатуға болмайды, жатуға тыйым салынады деген сияқтылар тұрады. Ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес, иә. Кез келген кәсіпорын жатуға рұқсат беру керек. Бәрекелді. Енді матрастың бірнеше түрлері бар, иә. Бұрында бірақ поролон матрас және де серппелі матрас қана болған. Қазіргі таңда мен кеше бір ақпараттарды көріп таң қалдым. Өйткені тіпті режимін ауыстыруға болатын матрастар бар екен, иә. Қатты немесе жұмсаққа ауыстырып, бірақ құны 5 миллион. Сіздің ойыңызша, ол бағасы матрасқа сай ма? Мұнда ішіндегі құрамына байланысты шығар. Мүмкін бұл Европаның матрасы шығар, оның транспортировкасы бар, сондықтан ондай баға да мүмкін. Өзіңіз сондай бағаға алар едіңіз бе? Денсаулығым үшін алар едім. Бәрекелді, неше түрлерін көрейік, иә? Матрастар қараңыздар, сіз жаңағыда айтқандай, өздері әртүрлі болады, өзі серпелі несімен болады, құрамымен, және де мүлдем серпесі жоқ құрамымен болады. Мысалы, мұндай матрастар... Ең арзан осы сияқты мен өмірше, иә? Иә, бағасында айтып кетейікші. Егер де орта, мысалы, екі адамға арналған матрастарды қарасақ, шамасы негізі 135 мыңнан басталады. 135 мыңнан? Иә. Балаларға арналған матрастар, олар шамасы 70 мыңнан басталады. Оны тоқталамыз, қазір балаларға арнайы матрас туралы деректерді айтып, иә? Сын жаңағыда айтқандай, ішінде матрастар серпілермен болады, және де қазіргі, мысалы, көне заманда 5 миллион дегендей матрастар, онда дене қалпыны қабылдайтын матрастар. Ең қымбаты керісінше мынау болып тұр ғой. Осындай составпен ия болады, құрамаң бар. Қайдан білесің, тек қана мата сияқты болып көрінгесін, арзан шығады. Олардың маталарының әртүрлері ия болады, поролоны да болады, және де мемрис деген материалы. Неге құрметті көрермен, дәл осы үшін біз матрас тақырыбын көтеріп отырмыз. Мен сияқты адамдар енді алданып қалуы мүмкін ғой. Ең арзаны қымбаты деген қайсысын білмейді, қайсысы денсаулыққа пайдалы, зиян, оны да білмей жатамыз. Неке мамандардың өзі айтып естідіңіз ғой, жаңа мамандардың өзі айтып жатыр. Сіздің қалай жатқаныңыз күнделікті қалай жүргеніңізге әсер етеді. Бұл 100% сондықтан иә, бұған өте үлкен көңіл бөлу керек. Негізі дәстүрде қарасаңыздар, бізде көне заманда матрас болмаған, көбі жапондар сияқты жерде жатқан. Жерде жатқан. Ол дұрыс емес. Сондықтан көп адамдар матрасқа көңіл бөле бермейді. Ол дұрыс емес, өйткені матрасты үйдегідей, көліктей таңдау керек. 3-4 бір бөлігін біз матраста өткіземіз. Ақшаны енді жағдай жетіп тұрса аямау керек дейсіз ғой. Сонымен көрерменіміз келді дүкенге, матрас таңдағысы келеді. Алданып қалмас үшін түрлі жағдайды қарастырайық, иә. Жас отбасы келді, болмаса қариялар келіп жатыр. Балаға қалай таңдайды, соның барлығын жеке-жеке тоқталып айтып берсек. Негізі матрастардың таңдағанда 5 шара бар. Біріншісі, ол біріншіден жаңағыда айтқандай көңіл бөліп жату керек. Көбінесе, мысалы, жұмыстан кейін емес келу керек. Екені жұмыстан сіз шаршап, кешке келгенде сізге әр матрас жақсы болады. Қай жатқа жатқысаңыз да ыңғайлы сізге болады. Сондықтан, андай, прям жақсы көңіл бөліп, 2 сағат, 3 сағаттай бөліп, жатып қарау керек. Сізді салоннан ешкім қумайды, қорықпаңыз. Кейбір кезде офистерде де, андай, үстелдің үстінде жататын адамдар бар, деген сияқты ол да жайлы болып көрінеді ғой. Иә. Екіншіден, сосын матрасты таңдаған кезде өзіңіздің физиологиямызбен және весіне қарайсыз. Әрине де және жасына қарайсыз. Мысалы, қарт адамдарға көбіне жұмсақ матрастар таңдайды, олардың қан тамырлары қысылмау үшін, иә. Балаларға басқаша уже жоғары қаттылықпен қарайды, өйткені олардың омыртқалары әлі қатаймаған, оларға жоғары қаттылықтан қарау керек. Жас ерекшеліктеріне қарай бастайықшы енді. Мінекей балалардікін сіз қолыңызға ұстап тұрсыз, қайсысы ыңғайлы, қандай болу керек? Балаларға көбінесе жаңағыдай айтқандай пружинасы серпесі жоқ матрастар қатты жоғары болып келетін, немесе орташа қаттылықпен қарайды. Орташаны қарағанда арнайы серпелер бар, пружиналарды қарау керек, өйткені олардың биіктіктері именно омыртқаның ағзасына байланысты болады. Осы орайда бір сауал туындайды. Бізді әдетте балаларды бесікке жатқызамыз ғой, ол жақта жұмсақ емес, матрасқа емес, кәдімгі мақтадан жасалған төсеніш жасаймыз. Ол дұрыс па? Ол дұрыс, ол да қатты болып келеді. Ол да қатты болып келеді. Бірақ оның бесікте біз бір жылға дейін ғана жатамыз. Әрі қарта уже басқа матрасқа көшеміз, онда мысалы біз қатты немесе орташасын қараймыз. Енді бала өсті, үйленді, тұрмыс құрды, жас отбасы болды. Қандай? Әрі қарта, мысалы, одан кейін орташа қаттылыққа қарау керек. Көбі, мысалы,
мамандықтар айтты, қатты жатты, қатты матраста жату керек деп. Жоқ, онда сіздің өзіңіздің денеңізге қарайсыз. Көбінесе, көбіне келетін матрас, ол орташа болып келеді. Орташа ол екі жақты болуы мүмкін, нағыдай. Екі алты ай сайын ауыстырасыз. Немесе бір жақты. Осы қазір көбінесе танымал матрастар болып келеді бір жақты. Шын айтан, өзімізді ауыстырмаймыз матрасты, осы төсегенен ұмыт кетеміз. Ал егер де екі жақты матрасты айналдырмасақ, ол тез отырып қалады. Бұл жас шыбайларға ғой, мықты шығар, шыдайды ғой. 160 килограммға дейін шыдайды бір жағы. Бәрекелді, енді мына жерде сіз ашып тұрған кезде мына бөлікті байқап қалдым. Бұл кокостан жасалған дүние екен, кеше зерттеп қарасақ. Ол кейбір адамдардың пікірі бойынша матрастың сыртына да шығып, адамға ыңғайсыздық тудырады дейді. Ондай бар ма? Олай да болуы мүмкін. Кейбір компаниялар мысалы қолданылады. Ондай кокосты сондықтан бағасы да арзан болады. Олар андай латекспен обрабатывать етілмейді. Мысалы, көп компанияларда бұндай кокостар латекспен енгізеді, сонда кокостар сынбайды, сыртқа шықпайды, сондықтан да өзінің бағасы да соған сай болып келеді. Енді матрастың үстінде жатуға болмайтын нелер бар ма? Қалай жатуға дұрыс жату керек, қалай денеңді дұрыс ұстау керек деген сияқты ережелер бар ма? Негізі көп айтады, ішпен жатуға болмайды, өзінің бір жататын дұрыс позициясы бола ма деп. Ондай позициялар негізі жоқ. Қалған ұша дейсіз ойын. Иә, сіз мысалы түнде жаттыңыз, қалай білесіз, қайдан білесіз, сіз қалай түні бойы жатасыз. Сондықтан көбінесе арқамен немесе шетпен жату керек. Арқамен? Былай, немесе шетпен. Бірақ бұл позицияларды жатқанда біз әрине матрасты орташа болуға тиіс. Өйткені біздің қысылымыз қысылмау керек. Омыртқаларымыз қысылмау керек. Мысал ортада ондай әсер болмайды. Қаттыда мысал физиологиямыз, денеміз әр түрлі пішімен болады ғой. Сондықтан қаттыда мысалы бұл бәрі омыртқамыз қысылып дұрыс жата алмаймыз. Гүлмира ханым, жаңа жас жұбайларға айтып жатырмыз ғой, лайфхак ретінде. Енді балалармен, нәрестелермен бірге жататындар бар, енді түрлі жағдайлар болады, қасына алып жатады. Ол кісілерге қандай матрас ыңғайлы, бөлек нұсқалар бар ма? Бүлдіріп қоятын болса, үстіне жабу керек деген секілді кәсіпкер ретінде ондай да бар шығар, қазір шыққан шығар. Әрине, ол осы жаңағыда айтқандай 5 дәрежесі бар. Ең 4-ші дәрежесі матрасты таңдағанда әрине қаптағышпен қарандыр. Ол біріншіден сіздің ақшаңызды экономит етеді дегенде, сіз матрасыңызды химчиткаға тапсырмайсыз, шешсіңіз, тазаладыңыз. Екіншіден, қазір көп компанияда функция тест-драйв деген бар. Сіз матрасты алғанда, салонда 5 минутын жатқанда түсіне алмайсыз, онда ұйықтау керек. Ұйықтағанда біз салмағымыз өзгереді. Сондықтан, мұндай тест-драйвіміз 90 күнге матрасымызды тестировать етуге болатын айтады. Сонымен қатар, матрастарды химиялық заттармен тазалайды ғой, ол дұрыс ба? Негізі дұрыс емес. Сондықтан қаптағы шалған дұрыс. Жалпы матрасты неше жыл бойы ауыстырып тұру керек? Қазір уже көне дәреже дегенде, көне ғасыр матрастар 25 жылға дейін бар, 30 жылға дейін матрастар да бар. Мысалы, ең бірінші матрас Темпур компаниясынан болған, бұл NASA-ға арналған матрастар болып келетін, ғарышкерлерге жасалған. Бұл матрас осындай пенадан жасалынған. Олар, жаңағыда айтқанда, 3 миллиондай тұрады. Қызмет көрсету құны деген бар, құрметті көрермен, бизнесте айтылады ғой. Яғни, сіз ол затты, тауарды, дәл осы жағдайда матрасты қанша қымбатқа сатып алдыңыз, ол маңызды емес, ол қымбатқа сатып алған тауардың қанша күнге, жылға, айға жарамдылық мерзімі. Яғни, сол сатып алған затыңызды жылдарға бөлесіз, сонда күнне қанша теңге тұратына шығады, сонда мінекей 30-40 жылға дейін баратын, 20-30 жылға дейін баратын матрастар бар деп тұр ғой, арзан шығады ғой, ондай болатын болса. 5-10 жыл сайын ауыстырып тұрғаннан гөрі арзанын алып, қымбатын алып, мүлдем ауыстырмай болған дұрыс. Сіз ішкен кофеңіздің өзі қымбатырақ шығады, күнделікте қолданылған. И жаңасы сұрақ қойғандай, баламен жатқан матрастар қандай? Ол көбінесе серпесі жоқ матрастар таңдайды. Өйткені мында қозғалғанын сезбейсіз. Қасында бокал қойып, секірсеңіз де оны сезбейсіз. Секіруге боламайды, бақшы? Әрине. Басылған кезде байқалмайды екен, жан жағынан қозғалғандары. Жанда кез келген дүниені қойып, түгіп алам деген
қалып болмай қойса болады. Егде жастағыларға, үлкен кісілерге қандай кеңес береміз? Үлкен кісілерге көбінесе матрастарды жұмсақ қарайды. Өйткені олардың уже сүйектері, қан қысылымдары қысылмау керек. Оларға көбінесе жұмсақ матрастарға, бірақ мұнда да физиологияларына да бестеріне да қарау керек. Жұмсақ матрас таңдаған дұрыс дұрыс таңдаймыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған кәсіпкер Гүлмира Саттыбаева. Рахмет көп-көп келгеніңізге. Ал енді әрі қарай эфирді жарнамамен жалғастырайық. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бұл Оян таңғы хабары. Жаңалыққа кезек берейік. Ағнет, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң баршаңызға. Құдайберген, осы сен әскери борышыңды өтедің бе? Ағнет, мен өтеген жоқпын әскери борышымды. Аха. Енді бір жаңалық айта өтейін, қатардағы жігіттер ғана емес, Құдай берген, запастағы офицерлер де енді әскерге шақырылатын болды. Яғни 2024 жылы 24 ай мерзімге әскерге шақырылсын деген қаулы шықты. Бұл қаулы 9 ақпан күні күшіне енеді. Қарулы күштер қатарына биыл 752 офицер шақырылмақ. Ал елдегі өзекті өзге ақпараттарды қазір айтамын. Таңғы жаңалықты бастайық. Студияда Ахниет Балтанова. Былтыр елде бала тәрбиесіне немқұрайлы қараған 6000-нан астам адам профилактикалық есепке алынған. Арнайы комиссия оларға қатысты 1800 істі қарады. Соттың шешімімен 600 адам ата-ана құқығынан айырылды. Тағы 340 адамның құқығы шектелген, бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі брифингте айтты. Ведомство өткен жылдың соңында мемлекеттік органдармен бірлесіп, жасөспірімдерге қатысты зорлық-зомбылық пен буллингтің алдын алу және көмек көрсету әдістемесін жасапты. Соның аясында олардың қауіпсіздігін қамту шаралары күшейтіліп жатыр. Вещено 40 фактов вымогательства со стороны несовершеннолетних. Жас өспірімдер арасында бопсалауға қатысты 40 дерек анықталды. Әр өңірде зорлық-зомбылықпен күресу және алдын алу үшін әкімдіктер жанынан ведомство аралық мобильді топтар жұмыс істейді. Соңғы 10 жыл ішінде кәмелет жасқа толмағандарға қатысты құқық бұзушылық деректері үш есе азайды. Олардың қауіпсіздігі одан әрі басты назарда болады. Павлодарда жалған ақпарат таратқан азамат іздестіріліп жатыр. Өткен демалыс күндері әлеуметтік желілерде, қала мектептерінде қылмыстық әрекет жасалады деген хабарлама тараған. Тұрғындарды дүр сілкіндірген ақпараттың кесірінен бүкіл оқушылардың жартысынан көбі сабаққа келмей қалған, қазір мектептерде оқу штаттық режимде жүріп жатыр. Педагогикалық ұжым түгел жұмыс орнында. Күзет агенттіктері күшейтілген тәртіпке көшіп, полицейлер барлық мектеп жанынан кезекшілік ұйымдастырған. Осы факт бойынша полиция департаменті тексеріс жүргізілді. Құзыретті органдармен бірлесіп, осы ақпаратты таратқан адамдарды анықтау бойынша жедел іс-шаралар жүргізілді. Бүгінгі таңда полиция оқу орындарында қауіпсіздікті қамтамасыз етуде. Астанада кішкентай балаларға қол жұмсаған ер адам ұсталды. Ол сол үйдің 30 жастағы тұрғын екен. Оқиға ақпанның 4-інде орын алған. Ер адам үйдің дәлізінде жас баланы беттен ұрған, екіншісін тепкен, одан әріде тоқтамай, тағы бір баланы тамақтан алып қылқындырған. Мұның бәрі бақылау камерасына жазылған. Қазір полиция оған бұзақылық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Байқоңыр ауданының полиция басқармасы осы тұрғын үй кешенінің 30 жастағы тұрғынын анықтап ұстады. Бұзақылық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Тарихи жеңіс, Қазақстан спортшылары алғаш рет синхронды жүзуден әлем чемпионатында топ жарды. Байрақты бәсеке дәл қазір Катарға астанасы Дохада өтіп жатыр. Синхронды жүзудің аралас жұптық сынында ел намысын Эдуард Ким мен Нарғыз Болатова қорғады. Олар финалда ең үздік нәтиже тіркеді. Күмісті Қытай қоланы Мексика командасы жеңіп алды. Айта кетейін, елімізде су спорты түрлерінен әлем чемпионатының алтыны болмаған. Бұған дейін Эдуард Ким жекелей сында қола жүлде жеңіп алған еді. Құрметті көрермен, енді бүгінгі валюта бағамына тоқталайын. Бірақ доллар 453 теңге 16 тиын, 1 еуро 487 теңге 24 тиын, 1 қытай юані 62 теңге 95 тиын және 1 рубль бағамы 4 теңге 97 тиын. Бүгінгі айтар ақпарат осы. Қайырлы таң, сүйікті көрермен, ояныңыздар, ұйқыңызды ашыңыздар. Ол үшін сізге біз дайындаған Оян да Сергек Болайдар көмектеседі. Оян.
Таңырлы болсын, құрметті көрермен, дәл қазір оян бағдарламасының таңғы жаттығын кезегі келді. Біз сізге энергия сыйлауға дайымыз. Ол үшін ерінбей орындарыңыздан тұрып, бізбен бірге қайталаңыздар. Дене бітімін жақсартуға және тонус сыйлауға арналған жаттығулар тек сіздер үшін. Бұл жаттығу 8 саны деп аталады. Неге дейсіз бе? Себебі бір орында тұрып, жамбаспен ойша 8 санын саламыз. Қол белдің тұсында. Іс-қимыл қарапайым болып көрінгенімен әйелдер қауымына пайдасы зор. Себебі іштің төменгі бөлігі, яғни қуық, ішек және жатырдың қызметін жақсартады. Келесі жаттығуға өшейік. Әскер жаттығу. Денені тік ұстау үшін, сенімділікті арттыру үшін, бұл жаттығуды күніне 2 мәрте 30 секундтан жасаңыз. Қолды оңға, солға сермеп, жұдырықты жабамыз. Аяқ 45 градусқа көтеріледі. Дәл осы қалыпта динамиканы күшейту үшін алға еңкейіп, жылдамдықты қосамыз. Күні бойы сергек әрі гармондарыңыз дұрыс жұмыс істегенін қаласаңыз, жаттығу сізге арналған. Іс-қимыл барынша нақты болуы шарт. Дененің тонусын жалғастыру үшін терең тыныс аламыз. Соңғы жаттығу. Аяқты иық деңгейінде қойып, қолыңызда зат бар деп елестетіңізде, оны оң жағыңызға және сол жағыңызға кезек-кезек қойыңыз. Аяқ пен қол бұлшық етін жұмыс істету үшін отырып тұрмаңызды. Сіз мықтысыз. Терді сүртіп, ары қарай жалғастырыңыз. Құрметті көрермен, сіздерге арналған жаттығулар үлгісі бүгін аяқталды. Дәл осы видеоларды YouTube парақшасынан жүктеп, қайта күнде жасауға болады. Ендеше, оян да хабарды қос. Оян. Я, бізбен бірге сергек болыңыз, бізбен бірге жаттығу жасадыңыз. Көрдіңіз ғой, ешқандай қиындығы жоқ, арнайы бір жаттығу құралдарының да қажеті жоқ. Өз денеңізбен орындалатын жаттығулар азанда негізі тұрған бойда сергек болу керек дейді ғой адамдар. Сергек болу үшін неке осы жаттығуларды істесеңіз болады. Я, Құдай берген, білесің бе, қай кезеңде де қандай өнер болмасын, шығармашылық адамдарға шабыт беретін мәңгілік тақырып ол махаббат. Әрине. Я, біздің келесі әнімізді махаббат жайында, ендеше Қобыланды Болаттың орындауындағы махаббат мәнін қабыл алыңыздар. Жүрегім менің аруын керім саған жетпес қызыл қызғалда күлде дәл сендей көңіл төкпейді нұрым айда Бақыт түгін кешесе, себебі мен бол.
Қайырлы таң, құрметті көрермен, дәл қазір оян таңғы хабарында өте маңызды тақырып. Бұл мәселені айтып та келеміз, әлі де айтамыз, өткені ол өте маңызды. Лудомания. Қонаққа Серік Күлсәлі, психолог маманды шақырдық. Бұл мәселенің ақырасын анықтамақшымыз. Не үшін бұл дерт қой бұл қазір, е? Сырқат. Бұл дертке не үшін шалдығады? Оның емдеу жолы бар ма? Осы мәселені талқылаймыз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қалайсыз, бәрі жақсы ғой өзіңізде. Бәрі жақсы, тамаша, рахмет. Келгеніңізге қуаныштымыз. Енді алдымен анықтап алайық. Расымен Құдайберген айтып қалды. Бұл дерт пе? Иә, бұл дерт. Кәдімгідей өзінің жаңа берілген несі бар, диагнозы бар қойылғанда, және әлемдік сондай бір кодтарға ие болған, бұл дерт. Дерт болса, демек оның ресми түрде дерт ретінде қабылданса, демек оның ресми түрде емделу жолда болу керек. Әрине. Иә, иә. Енді сіздің тәжірибеңізде, мысалы, 700 миллионға ақша тіккен адамды емдегенсіз деген ақпарат бар, иә? Жалпы, иә, бұл қалай емдейсіз? Мен көбін айтып жатыр мен. 700 миллион, 500 миллион, 300 миллион, иә. Сондықтан ол жаңа ең көбі, мысалы, мен 700 миллион қарызға кірген деген адаммен жұмыс жасадым. Емделу жолы бар, психолог, психотерапевт, психиатрмен бірлесе отырып емдейді. Біреуі ғана емес, мысалы, психиатр ғана емдейді деген жоқ, ол кісілердің де қолынан келмейді. Тек қана психолог та емес, бірге отырып, яғни үлкен, бір құралған команда жүйелі түрде кешенді ем жүргізу жолдары бар. Сонымен ем бұнда жүргенде былай деп айтайық. Әрбір елдің өзінің менталитетіне, дәстүр, ұлттық ерекшелігіне, жалпы психологиясын қалыптасуына байланысты емдеу жолдарының әрбір елде өзінше ерекшеліктері бар. Сондықтан, мысалы, Европадағы, Америкадағы осы лудомания ауруын емдеу жолын ешқандай өзгеріссіз көшіріп әкеп бізге қоятын болса, біздің адамдар содан ем ала қоймайды, емделмейді. Сондықтан, мысалы, біздің мен қазір жұмыс істеп отырған орталық көмек орталығында біз қазақ менталитетіне сай қылып бұны өзгерте алғанбыз, біздің ерекшелігіміз сода. Сондықтан бізге қазақ тілді, қазақша өскен, қазақ ортадан шыққан лудомандардың жақсы біз нәтижесін көрсетеміз. Мысалы, емдеп. Қандай метод қолданасыздар? Сәттерін айтып өтіңізші, детальдерін. Қазақландыру үрдісі дегенді түсіндіріп берейік. Аха, мысалы, өйткені ол мына жағынан бұл жаңағы ауру, ненің ауруы, психиканың ауруы ма? Жоқ, бұл сезімнің ауруы. Сонда оның сезім ауруға шалдыққан. Енді қандай кезде біздің қазақ дәстүр бойынша адам бір сезімге бөленеді? Қай кезде? Сезімге бөлену бір ұят сондайдардың оянуы, жаңағы ұяттар олардың оянбай қалған, ешқандай бойында ұят жоқ, белгілі бір тыйымдар, тарту соны, тыйым қою, бөгеу сондай жақтарынан. Және қосымша бір жан ашу, мейірімділік, бір бауырмалдық, ағайын тұзға деген осындай сезімдерін дәстүрге сай құндылықтармен соны ояту. Яғни бір ерекшеліктері болады өзі ақырын, оңтүстік батыс сол арға байланысты. Сондықтан белгілі жүргізетін терапияда осындай тақырыптағы үлкен психодрамалар көбінің сезімдерін оятады. Енді бұндай тәжірибені қабылдау үшін, психолог маманның көмегіне жүгіну үшін қаражат керек қой. Енді қарызға батып кеткен адам қалай емделеді? Қалтасында ақша болмаса? Осы мәселе сода болып тұр да, ауру әбден асқынып, сен 300 миллион, 500, 700 миллион болғанға дейін, ата-аналар оған дұрыс емдік шараны қолданбай солай жүре береді. Бәр ата-аналар бұл игроман жігіттердің, қыздардың ата-аналары да ауру. Соның одан сайын қарызға кіре беруіне ата-аналар бірінші себепкер болып есептелінеді. Сондықтан осы лудоман ауруына шалдыққанға дейін жалпы кез келген азамат пен азаматшаның қадамы, сәрекеті, жүріс тұрысы өзі бұзылғандау болады. Ата-ананың көңіліне ұнамайды. Мысалға ол өзінің бір жауапкершіліктері жоқ, бір өмірге қойған жоспары жоқ, сөйлеген сөздерінде бір жүйелі тиянақтылық жоқ. Өтірік айта бастайды деген сияқты көңіл толмайды. Әй, осы сен адам болмайсың, сен не істеп жүрсің, не қылдың деп, сонда көңіл толмай бастайды ғой. Сол кезден бастап, былай бақылап қарасаңыз, содан ойынға түсіп бастаған кез. Енді жақсылап, оны сын айт, оған терапия жасайды, ақыл айтады, осының барлығы ауруды арқарай өшіктіре береді. Сондықтан жалпы баланың сәрекет осы поведениясының бұзылу кезінен бастап, маманға жүгіну керек сол кезден. Сонда ол бәлен қарызға кірмейді. Ол кезде атана өзінің машинасы бар, қалтасында артық ақшасы бар, пәтері бар, оның барлығын қия қоймайды.
А енді машинадан, патерден, қалтасындағы ақшан бәрінен айырылып болып, қарзға кіріп бастаған кезде ғана, барар, жер басар, тауы жоқ болған кезде ғана, атана оны біздерге әкеледі. Түсінгенімше, яғни атана баласын қасына алып алып, баласы әйтеуір бір жұмыс істеп жүргенмен, бірақ салыстырмалы түрде ана жұрттың баласын қарашы, көршінің баласын қарашы, машина алып үлгерді, мынандай коттедж бар деген секілді қысым болады. Және бала сол қысымнан тез шығу жолын көздейді, тез табыс табу жолын көздейді, сонымен ол да бір жол болып тұр ғой сонда, иә? Иә, сондай қысым бар, содан кейін көп атана ойлайды, мына баланы мен қазір өзім дұрыстап аламын, өзім жөндей қалам. Рен жейді, сен осындай қылсаң жанда үйден қуып жіберемін мен, сен сияқты балам бар деп айтпаймын, одан да өлгенің артық деген сияқты, сондай да қысым көрсетеді. Одан кейін оны бір үлкендеу бір аға, беделі бар сондай ағасын әкеліп, соған ұрғызат, күші жететіндей біреуді әкеліп, сабат қызат, ұрғызат, нау не деген ұқпай деген сияқты. Бұл әдістердің бәрі нәтижесіз. Бұл одан сайын ауруды асқындыруға апарады. Одан кейін алдауға көшеді. Атана сонда барлық манипуляцияның бәрін пайдаланады. Өздерінде иллюзия бар. Қандай алдауға көшеді? Атана енді айтады: балам, өтінем, жарығым, құлыным, анаң бәрін жасап болғаннан кейін. Қоя салшы, қарзың бәрін жауып берейін, тағы да машина алып берейік, осы ойының қойшы. Ойбай қоям, жылап отырып кешірім сұрайды, онда қарызды жауап берсеңдер, мен соң қарыз жабам деп ойнап жүрмін, онда қайтып қоям дейді, соң қарызын жапқызып алады, бірақ бәрі бірде ол қайтадан қарыз алып, қайтадан ойнайды. Одан кейін машинистаға бірден олар оп-оңай көшеді. Барлық ағайын туыстан жандай ақша сұрайды, дос жараннан, жұмыс істеп жүрген жерінен, бәрінен, кім таниды оның бәрінен, олар өтірікті құрастырып айтқан кезде оған ақшаны бермеу мүмкін емес. Жоқ жерден тауып алады. Содан соның бәрінің ертен қарызын жандай жабады. Сонда қаншалықты сіз қарызын жабасыз, соншалықты ауруды асқындырып отырасыз. Әрине, расымен бұндай жағдайлар көп кездеседі, бірақ ата-ананың екінші жағы да бар. Мысалы, кейбір ата-аналар бұның салдарын тоқтату үшін балалардан бас тартып жатады. Ол дұрыс па? Олар өтірік бас тартпайды. Мен көрген жоқпын. Кімде кім осылай сөйлеспей бас тартып баласына қарызында жауап бермей былай өзі бөлек кететін болса, ол бірден сауығып кетеді. Игроман ауруынан сауық бітеді ол. Өйткені ешкім өзін тікелей сондай бір құрдымға жібермейді. Бұлай қарап отырсаңыз, бұлай деп айтайық. Барлық тәуелділік аурудың ішінде ойын құмарлық ауруы ең күрделі емделеді. Неге? Себебі олардың ойынға салып жүрген, жоғалтып жүрген ақшалары өзінікі емес. Басты себеп ол ата-ананың, туған туыстың, ағайын достың ақшасы. Сондықтан ағайын дост, туған туыс одан кәдімгідей бас тартатын болса, ол болды, тоқтайды. Асқыну болмайды. Олар сондықтан өтірік айтады, оның ақшасын жабады, қайда жүргенін біледі, анау арқылы біледі, нау арқылы сұрастырады, сондықтан соның бәрін біліп тұрады да, құтқарушы бар ма? Ауру асқына береді. Құтқарушы жоқ болса, ауру тоқтайды бірді. Құрметті көрермен, ең ұтымды тәсіл, естіп біліп жатсыздар ғой, негізі бізде бір психологқа баруда ар намыс санайтындар бар. Бір ең төменгі бір кезең сияқты болып қарайды. Бұл дерт. Лудомания, жеңіл табыс, ойын құмарлық, оның ең жеңіл ұтымды емделу тәсілі бұл психологқа қаралу. Осыны ұмытпаңыздаршы, өзіміз емдейміз, ағасы бар ғой, көкесі бар ғой, күштеп болсын емдеп аламыз деген бұл қате пікір. Психологқа апарыңыздар, тез сауығып кетудің жолын көрсетеді. Енді мынандай сәт бар, жаңа сөзіңізден естіп қалдым, қыздар да бар деп айттыңыз. Иә, қыздар да бар. Бұрынғымен салыстырған кезде өсіп келе жатыр. Сандары. Айдан айға, жылдан жылға. Мысалы бұрын, осыдан 3 жыл бұрын алсаңыз, қыздар біздерде бір 2-3-тен кездесетін болса, қазір 5-10-нан кездеседі. Әйелдер, жас қыздар ғана емес, әйелдер. Бір жалпы лудоман ауруы бұл жастардың ауруы. Яғни 30-ға 35-ке дейінгілер көп ауырады бұнымен. Серкіл ханым, байқасаңыз, әлеметтік желілерде кез келген блогер оп-оңай осы лудоманияға шалдығатын адамдарға көбіне оп-оңай жарнамалайды, е? Осы кәсіпорындарды, букмекерлік кәсіпорындар оп-оңай жарнамалайды. Осыған қалай қарайсыз? Көп қой, жүрген жерінің бәрінде плакаттар, кино көрейін десең алдымен бірінші соның жарнамасын көріп алу керек. Ютубта видео көрейін десең алдымен соның жарнамасын көріп алу керек. Қалай алданбау керек? Бұл алданбау керек деп біз айта алмаймыз. Алдымен бұл жүргізушілер, өйткені
бұл ең бірінші мысалы лудаман ауруынан сауығып жақсы өмір сүріп келе жатқандарға да бөгет. Бұл лудаман деген бұл ауру, бұл кәдімгідей дерт. Бұнымен сіз күресе алмайсыз. Сіздің қолыңызда психологиялық білім болу керек, психотерапиялық жаңағыдай әдістерді меңгерген болу керек. Оны меңгерген жоқсыз ба? Бұл аурумен сіз күреспеңіз. Бұл ауру ертең жалмайды. Мен айтам, бұл ойынқұмарлық ауру жалмауыз ауру. Бұл үлкен коттеджді де жалмайды, үйді де жалмайды, үлкен бизнесті де жалмайды, бір бәрін жалмайды. Сондықтан бұл ауруды маманның қолына келіп тапсырыңыз. Сондықтан сіздер бұның ауру екенін біліңіз. Балалар да, ата-аналар да көбі бұның ауру екенін білмейді. Сондықтан жаңағы жарнамалар ақшаға қызықтыру арқылы қармақ. Ақырын салып өзіне тартып, өзіне ертіп әкетеді. Бұл өте қарсы нәрсе енді. Біз қазір мысалы көп жерде біз айтып жатырмыз, қазір заң қорғала, заң шығарайын деп жатырмыз. Бұл мәселені қаншама рет айтылды, заң шеңберінде де қорғалатын айтылып жатыр. Бірақ дегенмен де күннен күнге өсіп жатыр. Енді жарнамалардың әсері көп қой бұл жерде. Қалай ойлайсыз? Өйткені жарнамаларда сен ұтыласың деп айтпайды ана жерде. Сен міндетті түрде миллионер боласың. Міндетті түрде жеңіске жетесің деп айтады. Қаншалықты әсері бар жарнамалардың? Ол тікелей әсері бар сол жарнаманың. Сондықтан қаншама телеарналарға шығып айтып, және министерствадан шақырған қонақтар, басшылықтар арқылы да біз осыған қазір жетейік дедік міне. Қазір заң қабылданудың үстінде. Менен де өте көптеген ақпараттарды алды маман ретінде. Бұл заңды қабылдау керек міндетті түрде. Бұл қорғайды. Біраз адамдарды сауығып қайтып дұрыс жүріп кетуіне, және жас балаларды қорғайды, және заң қабылданғанда ол қандай тармақтары ол жерде ескерілу керек дегеннің барлығын мен өзім мысалы менің алдымнан міне 1000-ға жуық лудаман өтті. Сол 1000-дарынан өткізген менің сауалнамам бар. Қандай сен осыншама ауруға шалдығып осындай асқынған дәрежесіне түспес үшін қандай-қандай нәрселер болмау керек деген кезде олар айтқан менде көп жинақталған ақпараттарым бар. Сондықтан сондай ақпараттардың ба басты себептерді көмек болу шет деген. Сондайлардың бәрін мен ұсынып айтам заң қызметкерлеріне жаңа қабылдау, заңды қабылдау барысында осының бәрі ескерілу керек деп. Және біз ескеру керек нәрсе мынандай да Құдайберген қараңыз. Бұл мысалы қазір біздің елімізде ажырасу көп, суицид көп. Әрине. Бұл ажырасу мен суицидтің екеуі де осы лудамандардың кесірінен көп. Мысалға қараңыз, жаңа мен 1000 лудаман өтті деп тұрмын ғой, 1000-нің 999-ы суицид жасаған. Суицид жаңа сікаспай қалған, ойына келген, жасағысы келген сондай да. Ал қаншама біздегі жаңағы өз-өзіне қол жұмсап жатқандардың көбі ер азаматтар. Жастар. А неге соған оғыл соған барды? Үйткені сол осы лудаман ауруына шалдыққан. Әбден өзін сондай қораға кіргізеді де, ақыр соңы сөйтіп өмірмен қоштасады. Сондықтан бұл өте қауіпті ауру. Бұл аурумен жалаңаш қолмен күресем деп, түк те білімі жоқ, салақ ұлаш 2 метр тілімен ғана аналар жылап еңіреп көзінің жасымен тоқтатам деген бұл қиял нәрсе. Тоқтата алмайсыз солай. Сонда сіздің айтуыңызша, сіздің мысалыңызда лудамандардың 99% суицид жасағысы келген. Жасағысы келген дегенде ой 100% келеді оларға. Мен көрген жоқ бір лудаманнан менің алдыма келген. Суицид жасау ой келген жоқ деген. Ол бірнеше рет ой келген, іске асырам дегендерін айтып отыр мен. Ана бөлмеге кіріп, осын жасады, бірақ терең кес алмай қалды, ілінген жібі үзіліп кетті, сондай қылды. Ан жерге барды, сол жерден біреу шығарып қалды, яғни даж ой ғана келген емес, қадам жасағандарды айтып отыр мен. Соған іс-әрекет. Сонда қараңызшы, Серікгүл ханым, осы біршама таныстарым бар, ортамызда көп қой айтып жатырмыз. Соның бәрі дерлік 100 теңгеден, 50 теңгеден бастаған. Сол 100 теңге, 50 теңге ақыр соңында суицидке алып келуі мүмкін болып тұр ғой, сонда иә, сол басында ұстау керек болып тұр. Өсе беруі мынаған әкеледі. Сол 100 теңге, 50 теңгеден мен кейін 1000 теңге салып, 1000 теңгеден 50 000, 100 000 ұттым ба, болды. Аурудың асқыну кезең осы жерде секірді деп есептей береміз. Яғни бірден мен 1000 теңгеден 50 000 жасап алдым, 100 000 жасап алдым. Сонда 50 000, 100 000 менің алдымда қаз құнсыз ақша бола қалады. Көз алдымда. Сөйтеді де сол кезден бастап ауру жаңағы температурасы 42-ке көтерілген сияқты асқыну кезеңі осындай үлкен неден басталады. Одан кейін бір ұтылған кезде мен 50 000 теңгені салып жібердім, ұтылдым, 100 000 теңгені салып жібердім, ұтылдым деген кез бұл тағы сол аурудың асқыну кезеңіне кіреді. Сондықтан
ауру асқынған жоқ мен әлі. Мың тенге саламда 5000, 10000 ұтып жүрген кезім бар, сол жерден қоя қою керек. Ол кезде сен басқараласың. Сәлде болса бір алдыңда. 10-15000 тіпті 100000 тіпті неке 300-700000 миллионмен салыстырғанда 1 миллионның өзі өмір сүруге болады. Сол сәтте қойып кетуге болады ғой негізі. Орын толтырам деген ой ғой бастысы. Осы сәтте мынандай сауал туындайды. Өзіңіз де айтып жатырсыз ғой, қазір қаншама миллиондаған қаражатын осыған қияды, емделуге ақша жетпей қалады деп. Британ билігінің мысалында айтатын болсақ, олар осы букмекерлік кеңселерге жарна қойып жатыр екен, яғни табысының, жылдық табысының салық ретінде 1%-ын денсаулық сақтау саласына аударады. Және сол ақшаны денсаулық саласы осы лудамандарды емдеуге жұмсайды, яғни лудамандар тегін емделеді екен. Осы жүйе керек пе бізге? Керек. Мысалы, қаншама ата-аналар бар, жылап еңіреп келет, біз мен көріп тұрам, өте аянышты. Ол кісілерде ештеңе қалмады. Ол үйінен айрылған, қазір пәтер жалдап тұрады. Жалғыз баласы, бұл бұдан басқа тағы екінші ұлым, үшінші ұлым деген ұл да жоқ. Сондықтан емдеткісі келеді, бірақ жоқ ақша. Айлық тауып жатқан табысы мына кіргізіп қойған кредиттеріне салып жатыр. Оны салмаса тағы болмайды. Сондықтан сондай ата-аналарға осындай мемлекеттен емдеуге көмек бөлінетін болса, өте жақсы болушы еді. Бұл өте, иә. Өте қажет нәрсе. Сонан кейін ата-аналар бұлай жасайды. Міне, балам солай ойнайды, осылай. Содан кеңес сұрап келеді. Содан сіздің қолыңыздан ештеңе келмейді, балаңызды жатқызыңыз. Осылай емдік ақшасын төлейсіз. Барлық емдік ақшасы жаңа миллион шыққан кезде, ойбай, менде ондай ақша жоқ қой дейді. Содан кейін таза көзін ашып мен бірден айтам. Қазір сіз миллион ақша жоқ деп отырсыз, иә? Міне, енді тағы бір айдан кейін сіз көресіз, мынау сізді 10 миллионға тағы қарызға кіргізеді. Содан кейін жоқ, енді қоям деп отыр, соған сенбе, ата-ананың үмітінің үзіліп, бұның қоям деген сөзіне сенбеуіне 1045 рет дәлел керек. Соның бәрін мынау баласы дәлелдейді ғой, қоя алмайды екен. Сол кезде барып, яғни 300-500 миллион деген бұл не деген сұмдық ақша. Сондай мен енді бұны өмір бақи жұмыс істесемде төлей алмайын деген кездерде ғана сондай жағдайға келгенде келеді. Енді мынандай екі. Сонда бұл ата-ананың да ауруы. Әрине. Осы ата-анаға қатысты екі сауал бар. Біріншісі, дәл қазір бізді көріп отыр қаншама адам, иә, назар салсын дейік, лайфхак ұсынайықшы. Қаншама ата-ананың бала туысқандары, жақындары, етбауыр жақындары о баста осы букмекерлік кеңсеге бәстігетін қалай анықтауға болады? Ойын құмар екенін қалай білуге болады? Әдетте көрсетпейді ғой, ұялы телефонда жатырған дүние. Біріншіден өзі тауып жүрген табысы қайда кетіп жүргені белгісіз, яғни есеп бере бермейді. Және сізге артық бір сыйлық жасап, ақшасын беріп, сондай бір іс-әрекеттерді жасамайды. Бойынан бір өте сараңдық, жандай бір шықпенбес шығайбай дейді ғой, сондай бір сараңдық байқалады. Содан кейін жалпы әңгімелескенде әңгімеге тартылмайды, дастархан басынан бірге отырмайды, қашқақтайды, көпшілік ортаға кірмейді, айтатын сөздерінде өтірік бар, көп сөйлемейді, өзі туралы ақпараттарды көп бермейді, ұйқысы бұзылады, яғни түнде келіп үйге қонбайды, белгісіз жоқ болып кететін жерлері болады, қайда жүрген, қасында еріп жүрген достары, сондай біреулерді де сізге танытпайды. Жалпы қарасаңыз, балаңыз өз соңғы кездерде, былай қарасаңыз, жүрген жүрісі не істеп жүр, тұрақтылық жоқ, жауапкершілік жоқ. Осындай іс-әрекет қадамдарынан ол бір, бұл бір тәуелділік ауруына жақын соған ұшырап жүр деген сөз. Белгілі бір күйзеліс сондай кездерде. Сондай сәттерде оған сенде осындай ауру бар сияқты, солай деп айтқан кезде ол мойындамайды. Сен не істеп жүрсің осындай деген жақтарында да. Сондықтан бұндай кезде оны психологқа апаруға жалпы бірге еріп, сонымен бірге сол психологқа баруға соған көмектесу. Ал көмекті көрген жан үзіліп кетпеу үшін одан кейін не істеу керек? Мысалы, психолог маманнан көмегін көрді, иә, одан кейін ары қарай өз-өзіне бекем болу үшін қандай әрекеттерді қолдану керек? Көмекті біз тек қана лудаман ауруына шалдыққан адамға ғана көрсетпейміз, біз ата-анасын да мәжбүрлейміз. Содан кейін ата-анасы да өзіне психологиялық сондай бір таяқ алғаннан кейін былай сүйеніп жүретіндей. Содан кейін ата-ана өзінің өмірін сүруге бастайды тағы да. Яғни екеуінің ортасындағы ары қарайғы қарым-қатынас бұрын қандай болды, солай емес, басқаша болып қалыптасу керек. Осы модельді біз береміз. Иә, құрметті көрермен, бұл өте маңызды тақырып, естіп көріп біліп отырсыздар ғой. Айтқанымыздай, бұның барлығы 100 теңгеден
елу теңгеден, эй, мұнда тұрған не бар? Деген сөзден, деген ойдан басталуы мүмкін. Ақыр соңда мінекі суицид деген бір қауіпті дүниеге алып келіп соғады. Бұл енді айтып жатқанымыз, дайсақтап әйтеуір аман қалған мысалдар ғой, қаншамасы бар, суицидке бекем буып кетіп қалғандар да бар. Сондықтан бұл бізбен сіздің жақынымыз болмауына кім кепіл? Абай болыңыздар, байқаңыздар, психолог маңманға жүгініңіздер. Ол қаншалықты ақша, ол ақша деген ол сіз жүйке жүйеңіздің саулығын сатып аласыз, менің ойымша. Рахмет келгеніңізге. Серік Күлсәлі, психолог, бізде бүгін қонақта болды. Әрі қарай жалғастырамыз өзге де тақырыптармен. Әрі қарай бізде әріптесіміз Балжан отандық өнімге бір қызық сөмкені дайындаған екен. Ендеше бейнематериалға зер салыңыздар. Оян. Сәлем, мен қол сөмкемін. Қазақстанда жасалдым. Жолдыбай, Айбек, Азамат, Байкен ағалар мен Айше апайдың арқасында өмірге келемін. Алғашында сөмке емес, былғардан тігілген қалталар пайда болып, оны киімге жапсырып тіккен. 15-ші ғасырдың басында әртүрлі майда заттар мен ақша сақтайтын кішкентай мойынға сыбалатын жол сөмкелері пайда болды. Сөмкенің кейін қолданысқа ие болған уақыты 20-ші ғасырдың алғашқы кезеңі. Бүгінгі күнде сөмке ең қажетті бұйымға айналды. Алуан түрі бар. Ал бізді қалай дайындап шығаратынын айтып берейін. Алдымен оңтүстікте мат алып келеді. Былғары, эко былғары болып екі түрге бөлінеміз. Ал келген матаны өлшемдерге сай сызып, кесіп алды. Одан кейін параломды да қиып шықты. Енді тапсырыс беруші қалаған түсін таңдап қана қоймай, сурет салып, немесе атын жаздырып алуына болады. Аверлок машинасы арқылы әдемі өрнек түсіп жатыр. Көргеніңіздей, қазақи нақыштағы сөмке болайын деп тұрмын. Сосын бөліктерден бастап тігіп бастайды. Параломды ортасына салып тігеді, тігінші мастерлер әрбір тігіске мән беріп тігетіні көрініп тұр. Сөмкені бастан аяқ бір адам тігіп шығады. Біз бұл жерден ерлерге, әйелдерге арналған қол сөмке, жол және мектеп сөмке, портфель, барсетка болып түрлене береміз. Кезгелген сөмке 5-6 сағатта дайын болады. Шағын кәсіптің нарықта жүргеніне 5 жыл. Тіпті шетелге де шығып үлгердік. Шетелдерге жалпы өнімдеріміз сол жақта қазақтар да бар, басқа ұлт өкілдері де осы біздің сөмкеміздің үлгілеріне қызығып, көптеп тапсырыс беріп жатыр. Яғни, енді атап айтсақ, мысалы, Германиядан алып жатқандар бар, Америка, Корея, Түркия деген сияқты, басқа Лондон, жалпы көптеген шет мемлекеттерге өніміз шығарылды. Елге менен не пайда? Ақырында үлкен нарыққа аяқ басып келеміз. Болашақта кішкентай ғана цехтан бұдан да көп шықсақ деген арманымыз бар. Күнделікті киіміңізге сән беріп қана қоймай, заттарды қолыңызға ұстамай, қажеттілік үшін де пайдаланасыз. Міне, ары-бері жүріп көрді. Көлемді әрі мықты екеніме көз жетті. Әдемі болуымызға да басты назар аударған. Ұнағаны көрініп тұр. Ал сіз Қазақстанда қол сөмке шығатынын білдіңіз бе? Оян. Қазақстанда жеңіл өнеркәсіп дамып жатыр. Қазақстан Made in Kazakhstan деген аталыммен сөмке де, шұлық та, киім де аласыз. Осының барлығын сіздерге ұсынып жатырмыз. Мархабат. Әрі қарай жалғастырамыз. Енді әлеуметтік желідегі қызықтарға да бір шолу жасайық. Алдымен бір видеоны көріп алайықшы. Ha ha ha.
Иә. Бұл жас ата-аналар үшін лайфхак қой. Иә, расымен мына жігіттің тапқырлы шынымен де біз секілді жас ата-аналарға керек кеңес екен. Сауда орталығына барған кезде балалар ойыншық көрсе алмай қоймайды, иә. Әсіресе қыздар әкелерімен барса, еркелікке салып сұрағандарын алдырмай қоймайды. Әрине, әрине. Байқадыңыздар ма? Сонымен қатар, ойыншық сататын дүкендер алғашқы қатарға балаларға қызық ойыншықтарды қойып қояды ғой. Не, әке мені кіргізші, ана мені кіргізші деген әдейі сондай ойыншықтарды қойып қояды. Мінекей, ата-аналарға бұл лайфхак. Ал келесі видеоны мен сияқты жеңгелермен жиі ойнайтын, жиі қалжыңдасып жүретін жақсы жігіттер жақсы түсінеді менің ойымша. Сәлем, көңіл күйің қалай? Сәлем, баруға жақсы. Мен саған күлетін нәрсе айттым ба не? Или осы шапалағым жегізейін ба? Расымен қазір қайын інісі үшін алаңдап, оған келін іздейтін жеңгелер азайған шығар, иә? Дегенмен ауыл аймақта әлі де бар сияқты. Иә, расымен, расымен. Құрметті көрермен, байқап көріп отырсыздар ғой, өздеріңізде отбасыларыңызда мұндай көп шығар, иә? Үйленбей жүрген қайын інілеріне, тұрмыс құрмай жүрген қайын сіңілілеріне осындай лайфхак іздейді ғой, кіммен таныстырсам болады, болмаса суреттерін жібереді, менің жұмыс орнында осындай қыз бар, осындай жігіт бар, қарап көрші деген секілді. Иә, осының барлығына мінекей осындай бір мысал ретінде қарасақ болатын шығар. Ал дәл қазір құрметті көрермен жұлдыз жорамалдың келесі легі. Ерген, жаңа жобалар бойынша жұмыс істейсіз, ойға тың идеялар келіп, өз ойыңызды іске асыра бастайсыз, өзгелердің де тәжірибесін қолданыңыз. Әуешкі, күніңіз керемет өтеді, кейбір шаруаларыңыз жүзеге аспайды, кездесулерді де кейінге қалдырғаныңыз жөн, бұл жақсылыққа бастайды. Су құйғыш, күніңіз сәтті өтеді, ақпарат тарату және жаңа жоба бойынша жұмыс істей бастайсыз, серіктестер табу оңайға түспек. Балықтар, жаңа іс бастауға қолайлы күн, қолға алған істі де тез аяқтайсыз, сондай-ақ ешқандай қателік жібермейсіз, қорықпаңыз, ішкі түйсікке көп мән беріңіз. Жұлдыз жорамал дегенмен өзіңе сену керек, құрметті көрермен, күндеріңіз сәтті өтсін дейміз. Ал дәл қазір жарнаманы сүйіп көретін көрермендеріміз үшін арнайы жарнама. Оян. Қайырлы таң, қайырлы таң. Бұл хабар телеарнасы Оян таңғы хабары. Әрі қарай жалғастырамыз. Есіңізде болса, бұрындары ата-ана баласын мектепке апарғанда еті сенікі, сүйегі менікі деп ұстазға сеніп тапсыратын. Баласының оқу үлгерімі, тәртібі мен кемшіліктерін бірінші ұстазынан сұрап отырған. Ал қазірше ұстазының қаталдығы мен ұрысын оқушылар қалай қабылдайды? Оқушы көзімен айдарында. Оян. Бүгін бағым, негізі өте қызықты факт, сабаққа бүгін бармадым мен. Бүгін ұйықтай тұрайын деп шештім. Үйіндегілер ұрыспады ма, сабаққа тұр бар деп? Олар білмейді. Айтпадым. Мына жерімде сақ қоямын ғой, мен білесің бе? Қатал дегенде бір қарып соғатындай емес шығар. Мен ойымша енді прям бәрі міндетті емес. Мысалы бірнеше пәннің ішінен тек қана негізгі пәндер ғана міндетті болады, ол бірақ та уже профессияға баланысты ғой. Мысалы егер де мен көбінесе технический оқытуға болсам, маған соответственно технический пәндер маңыздырақ болады. Басқаларына қарағанда, себебі оған вниманияны көбірек қойсам, значит сол жағым мен мықты бар. Ал сол жағым мықты болса, мен профессияма сол көбірек пайдалы болады деген сөз. Көптеген оқушыларда болашақ мамандығын таңдап қойған кезде, олар, например, гуманитария таңдаса, онда ол жаратылыстану пәндерін қажет еткісі келмейтін сияқты, не болмаса керісінше. Менің ойымша жай ғана сағаттарды азайтуға болады. Менің ойымша қажет емес. Мысалға, маңызды пәндер бар ғой, өзіміз қажет ететін болашақ мамандықта таңдап отырған мамандығымыздың пәндерін ғана оқыған пайдалы, ал қалған пәндер маңызды емес деп ойлаймын. Баланс болу керек, мен ойым үшін. Қатты қатал емес, және де қатты жұмсақ болғанда керек емес, баланс болу керек, идеально екі жағынан.
Я, өйткені, 20-30 баланың бәріне ие болу өте қиян. Өйткені, балалармен қарым-қатынастары нашарлап кетеді. Балада мұғалімнен сол сабақты оқысы келмей қалады. Егер де оқушы бір қатты қателік жаса қойса, әрине ұрсу керек. Ал егер де бұл андай бір болмайтын жайт болса, әрине ұрсудың қажеті жоқ. Мен ата-анама не істеймін, бізді былай қатты айтып, балаларды өз орнына қою, мен ойымша дұрыс. Егер баланы дұрыс болмаса, әрине ұрсы сәл ұрсқан дұрыс, но қатты шектен шықпау керек деп ойлаймын. Мысалы, мүмкін бір рет үй жұмысын істемей қалды. Бірақ та бір рет үй жұмысын істемеген бұл ұрсатын себеп емес. Бірақ егер ол үй жұмысын мысалы 2-3 рет подряд жасамаса, ұрсуға болады. Әл-Фарабидің сөзі бар ғой, андай тәрбие болмаған жерде білім қонбайды дегенде. Көптеген балаларға тәрбиелік мағынаны беру үшін оларға ұрсу ол өте қалыпты жағдай. Егер бала сабақтан қашып кетсе, мысалы болу керек сабақтарда. Немесе мектеп формасын дұрыс білмесе. Мен ойымша мен ондай оқушыларға айтушы едім. Өздерің біліңдер деп. Себебі мен сабағымда мысалы кімге білім керек, сол балалар енді соответственно оқиды. Себебі бірінші ретте оқушыны қызықтыру керек, мұғалім болсаң. Ал егерде балалар оқымаса, значит бұл баланың білімсіз деген емес, балаға қызықсыз деген сөз. Оған мүмкіндік ретінде және де жаза ретінде бір шара ойлап тұрмын. Мысалы, ол бала менің орныма сабақ беруге, яғни мен оған бір күн не болмаса, келесі пән уақытына дейін уақыт берем. Материал жинауға, презентация, слайдтар жасауға, менің орныма балаларға түсіндіруді және сол қаншалықты түсіндіреді, қаншалықты бала содан көп информация алады, мен соған бағасын 90-қа қорытатын едім. Жазаланбайтын едім. Әйткені мен де оқушымын ғой, олай жазаласам қиын болады. Айтатын мен, маған өмір осылай үйрене беріңдер. Қашу да дұрыс қой негізі. Егер де слишком басылушынан бала болатын болсам, онда ертең өзіне қиын болады. Оян. Менімен биле, денеңді боса, бұл дискотека из 90-та. Магнитофоннан барына қоса, ойнасың әндер из 90-та. Алып шықтым, мафон романтик, басында кепка, үстімде ади, қолда гитара, сидим на лапке, сегодня вечером болады пати. Қыздар жоғын, сипайда сейле, қыздар жалсын, тұла сейне, жүрдер бізде қалыспауда, үстінде пиджак, цвета малина. Белеуді бәрі, жас пенің әрі, қалымкада шатуновтың әрі, жалбырағанша сол кесін сәні, ауыздағы қызыл вин оның дәрі. Оп-оп-оп, черно-белый фотка, фоткада фотка, фотка, топкала, қыздармен тетіштің өзім бар. Менімен биле, денеңді боса, бұл дискотека из 90-та. Магнитофонды барына қоста, ойнасың әндер из 90-та. Апәрі келді, бәрі келді, бәрі келді, қандай келетіне. Құрмет көрермен, Синтез жастар театры бүгін бізде қонақта таныстырутеге жайғасып отырлар. Сонымен, құрметті көрермен, Синтез жастар театры ізденіс эксперименталды театры деп айтуға болады. Жаңалығымен келіп отыр студиямызға, жақында театр алғашқы махаббат қойылымын көрерменге дайындап жатыр. Енді театр ұжымымен және осы қойылыммен жақынырақ таныссақ дейміз. Алдымен таныстыру өтейін, Мұхтар Дүнгешев осы театрдың көркемдік жетекшісі. Ерсін Сәрсенбеков, Нұрхат Ибадулла, Фараби Тимитаев, Жарқынай Жалғасова, Елдар Ануарбек, Бағжан Амангелді, Бейімбет Наурызбай. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Ұйқыларыңыз қанды ма? Таңыңыз қалай атты? Таңымыз күшті атты. Қалай атты? Күлдіңіздер ғой. Иә, кішкене бір жағдайлар болды, соған күліп отырмыз. Енді Синтез деген атаудың астарында бір нәрсе бар сияқты, иә? Неге бұл атауды таңдадыңыздар? Енді Синтез деген үйлесімділік, үндестік деген мағынаны білдіреді. Жалпы бізде өзі
үлкендер бар, кішілер бар, әртүрлі жастағы актерлар бар, одан кейін қойылымдардың өзде көп жағдайда сондай синтезге ұшырайды. Мысалы, классикалық драматургияны бүгінгі современный форматта қоямыз деген сияқты ғой. Бәрекелді, бәрекелді. Сіз несіңіз? Әрқайсыңызмен жеке-жеке таныссақ. Сіздікі? Менікі. Менің есімім Нұрбек Елдар. Елдар, иә? Елдар, азанда не жағдай болды? Ең алдымен мен сізге қатысы бар ма? Осы онлайн прямой эфир сағат 9 нешеде басталу керек болды. Бізге мында 8:30 болу керек болды. Мен 8:17 оянамын. Шошып. Нақты өзіңіз, иә? Иә, мен енді. Енді ағайға звондаймын сразу. Звондаймын да, паника менде. Ағай тоже менде кешігіп отырмын. Машина. Екеуміз бір ауданда тұрамыз, жақын тұрамыз. Алып кеттіңіз ғой енді. Иә, алып кеттім, мен машинам тығылып қалады ғой қарға. Ондай да болды ғой. Иә, иә. Сөйтіп сәтімен келіп тұр да. Иә. Дәл осылай әйтеуір қиындықпен келгендеріңізге рахмет. Ең бастысы осы жас театрсыздар ғой 2021 жылы ғана ашылған екенсіздер. Оның өзінде 2021 жылдан бастап қанша 11 қойылым, иә? 10 қойылым сахналап үлгерген екенсіздер. Қалың көпшілікке таныстырсақ деген ой ғой. Құрылу мақсаты, себебі, қойылымдарды таңдау идеясы осы жайында тоқталып өтейікші. Негізінде жалпы біз білеміз енді өнер деген кезде бәрімізге ұнайды да, бірақ көп адамның жолы бола бермейді ғой. Мысалы, біреулер барады оқуға түсе алмай қалады, біреулер ата-анасы бермей қалады деген сияқты. Сондай өнерпаздардың бір басы жиналған театр ғой біздікі. Өйткені келген кезде өзіміз мына жылқы істейміз ғой, соны байқаймыз да, одан кейін арасындағы бір өздерінің өнерлерін жақсы көрсетіп, талант табарлар сахнаға шығады. Енді жалпы театр сүйетін қауым, сіздердің қатарыңызға қосылу үшін қайда бару керек, кімнің көмегіне жүгіну керек? Олар бізде екі мектеп бар, сол жағалауда, оң жағалауда. Осы мектептерге келсе, біз сол жерде кастингпенен таңдаймыз. Бірақ театрға бәрі өте бермейді. Өз үшін оқитындар актер шеберлігін оқиды. Ал енді сахнаға дайын балалар, шынымен де сахнаға шыққан кезде көрерменнен қорықпайтын, белгілі мақсатты орындайтындар шығады. Яғни кәсіби және әуесқой деуге болады. Мамандардан құралған театр ғой. Әуесқой болғанда да енді алдымен сіздер оқытасыздар, оқытасыздар, үйретіп көрсетесіздер. Яғни түсінгенімше, ол баста енді ата-ананың ықпалы бар, ұлттық бірыңғай тестілеу дейді, басқа да себептермен өнер академиясына, басқа да ұжымдарға түсе алмай қалады. Бірақ мынау көкірегінде арман қалып қояды ғой, актер болсам деп. Неке сол кезде сіздерге келсе болады, иә? Әрине. Үйретіп сахнаға шығарасыздар. Ендеше жеке-жеке танысып шығайық. Есіміңіз? Бейімбет, иә? Менің есімім Бейімбет. Барша қазақ еліне қайырлы таң. Сіздермен танысқаныма қуаныштымын. Мен жаңағы айтып кеткендей, Мұхтар Диханалиұлы, мен сол қатардағы адам кезінде, иә, жас кезімде кішкене. Қандай мамандықты таңдадыңыз? Негізі мамандығым музыка пән мұғалімі. Былай жалпы өнерде жүрген адам, бірақ именно 15-16 жасында мен нақты актер болам деп шештім, бірақ өкінішке орай түрлі жағдайлармен оқуға түспей сөйтіп, бірақ кейіннен міне осы театр ашылғалы келе жатқан актер бірнеше рөл сомдаған. Мұхтар Диханалиұлымен танысып, курсқа жазылып, ары қарай театрға өтіп, бүгінгі таңда өзімнің арманымды біраз енді толықтай болмаса да, бірақ орындадым. Курсты қанша уақыт оқыдыңыз? Курсты әлі де жалғастырып жатырмын, өйткені біздің жетекшіміз, ол ешқашан бір орында тұрмайды, үнемі дамиды, бізді ары қарай алып отырады. Мысалы, бүгінгі таңда біз импровизация деген тақырыпты қызық бір не болады. Керемет. Есіміңіз? Есімім Фараби. Фараби, импровизацияға қалайсыз? Импровизацияны зерттеп жатырмыз дегенін сұрап жатырмын. Боксы бөлек. А, бөлек. Топтар бөлек. Көбіне қандай рөлдерді сомдайсыз? Басты рөлді. Басты рөлдегі тал дегендер болады. Қазақ ұлттық өнер университетінде 2-ші курсты оқимын. Осы Мұхтар ағаймен 8-ші сыныптан біргемін. Менің группаластарым Ерсін, Нұрхат, Жарқынай барлығымыз сайлау комиссия бірханасында оқимыз. 4-5 жылы болды осы Мұхтар ағайдан тәлім алып жатқаныма. Сайлау Мырзаның шеберханасында да оқиды, және сонымен қатар бұл да тәжірибе ғой негізі, сахнаға шығып. Актер негізі әдемі, керемет, өте керемет мүмкіндік қой негізі. Көңіліңіз толы ма? Көркемдік жетекші ретінде. Мен жалпы сіздің көңіліңіз толы ма? Балаларға ма? Иә, балаларға.
әрине толады. Негізінде Фараби енді біздегі көп басты рөлдерді сомдайды. Одан кейін жалпы әйтеуір келген көрермендер осы басты рөлді сомдаған бізде Толғанай деген қызымыз келе алмай қалды. Екеуі көп спектакльде басты рөлді сомдайды. Сондықтан да шүкір, негізінде қалай дегенде де өзің енді тәрбиелеген шәкіртің болғаннан кейін. Әрине. Иә. Бізде тек қана енді бір творческий ғана емес, мынандай рухани да байланысымыз тығыз. Сондықтан да сол шүкір, жақсы бар. Бәрекелді. Сізбен де таныссақ. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Сайлаубек Баян. Баян. Мұхтар ағаймен 6 жылдай бірге келе жатырмыз. Менде Қазақ ұлттық өнер университетінде бір курс жоғары оқимын, яғни 3-ші курста Ақшома шеберханасында. Және сол Қазақ ұлттық өнер университетіне түсіп кетуімнің себебіне Мұхтар ағайымның да көмегі тікелей бар деп есептеймін. Баян ханым, Синтез театрынан қандай үміт күтесіз? Нені армандайсыз? Синтез театрында ойнау арқылы ең бірінші кезекте адамға, халыққа жақсы ой тәлім-тәрбие беру арқылы жанымның тыныштан талғанын қалаймын. Бәрекелді. Сіздің есіміңіз Бағжан, ал сіздің есіміңіз сәйкесінше Жарқынай, иә? Жарқынай есімді қызбен сөйлеспегелі көп болды. Мұны жарнамадан кейін жасаймыз. Оян. Оян таңғы хабарының төрінде Синтез ізденіс эксперименталды театры. Енді дәл қазір біз эксперименталды ойын ойнағымыз келеді. Тик-токта көріп қалған шығарсыздар. Сонымен ойын шартын түсіндіріп өтейін. Интуицияға бағытталған ойын. Алдарыңызда түрлі заттар тұр. Соны дәл сұлбасы астында да бар. Енді астында қандай реттілікпен үстінде дәл солай қою керек. Әр адамға бір ғана мүмкіндік, яғни сізге әлдер бір ғана затты алмастыруға мүмкіндік беріледі, иә? Сонымен әуен болса, біз бастаймыз, кеттік. Так, жоқ. Дұрыс емес. Соңына барып тұра қалсаңыз болады. Ал интуиция сізді тексерейік. Сонымен. Жоқ. Дұрыс емес. Ойланып барып жасаңыздар. Жоқ. Сіз бәрін құрт жүрген сияқтысыз мен ойымша. Ал кеттік. Ой, әдем. Біреу жақындады, біреу жақындады. Аха, кеттік. Жарайсың. Аха, екеуі тура тұр деп айтуға болатын шығар, бірақ қайсы ол екеуі? Ал-ал-ал. Жоқ, жоқ. Болмай қалды. Көркемдік жетекшісізде тамашалап видеоға түсіріп отыр, е? Ай, құртып алдыңыз ғой сіз, мәсі. Қаралысындар, қаралысындар. Қаттың ғой сіз. Я, ой, молодец. Қазір қанша зат дұрыс екен көрекші? Бір, екі, үш зат дұрыс тұр. Жоқ, жоқ, жоқ. Бір затқаны. Бір затқаны, бір ғана. Өзгертуге болады. Жарайды, ақыры құртып алдыңыз ғой, болай өтін. Аха. Тағы да бір. Кеттік, біреуі, на жерде пікше, бір іс қимыл, дұрыс іс қимыл жетіспей тұр негіз. Ал кеттік тағы да, жоқ, жоқ. Керісінше болып кетті, е? Е-е-е-е-е-е. Ап, біреу, еке дұрыс. Аха, бұл келесі. Ау, жақындап қалдыңыздар. Ойланыңыз енді. Шамал қалсын, шамал қалсын. Мәссан, әдемі, әдемі, әдемі. Әдемі. Өзің жақсы береді. Интуицияларыңыз керемет екен енді. Енді бұлай істейік шым, жылжытып қойып тағы да, мен енді бұл алдын ала дайындалмаған, бірақ дегенмен де сіздің тик-токтарыңызды көріп шықтым. Өте көп қаралым жинаған бір видео бар екен, е? Бұлай ыңғайланып тұра қалсаңыздар, бір қатарға тұра беріңіздер осы жерде. Осылайынан, бір қатарға тұра қалыңыздар. Тик-токта, сіздердің тик-токтарыңызды өте көп, 2-3 миллион тіпті қаралым жинаған бір видео бар екен. Соны дәл осы жерде қайталасақ. Бір театрда, мысалы, алғашқы махаббат спектаклінен үзінді айтыңызшы, бір ғана сөйлем. Кімнің репликасы бар? Мысалы. Сөйлеңдер. Елдер. Оның бірі, ә, десек. Бір сөйлем болатын, бір реплика. Сыныптастарға сөйлем. Сен текстің бар осыған айтсыз. Біздің ауылға жаңадан... Біздің ауылдан жаңадан бір қызы келді. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді дегенді түрлі эмоцияда айтып берсеңіздер. Әрі қайсысыңыз. Е? Жеке-жеке бастай өрсек. Кім бастайды? Кім бастайды? Сізден бастаймыз ғой, е? Қандай сөз тағы да айталайық? Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Бәріміз түрлі эмоцияда. Ол эмоцияны мен айтам қазір. Сонымен қуаныш. Біздің ауылға жаңадан жас мұғалім келді.
Ага. Кеттік дәл солай, қуаныш ие. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. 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 Yes! Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Қорқақ адам ретінде айтыңызшы, сізден бастап кеттік. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді ғой. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. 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 Қандай интриг. Біздің ауылға жаңадан жас қыз келді. Әдемі, әдемі. Бәрекелді, бәрекелді. Енді әрғайсына бөлейге, таңғалу. Таңғалу. Біздің ауылға жаңадан жас келді ба не? Қыз, е? Қыз, е? Қыз. Күрсіну. Күрсіну ол қалай? Күрстейт. Разочарование. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Сіз паузаларыңыз көп, күшті келді, әсан, интриге қатуларыңыз. Махаббатпен айтыңызша. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Қызға махаббатпен айту қиын дейсіз ғой. Шаша айтыңызша. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Үй алып. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Сенімді адам ретінде. Біздің ауылға жаңадан қыз келді. Бір түрлі. Қандай түрлі екен өзің ішесін? Біздің ауылға бар ғой, даңадан бір қыз келді. Тамаша, тамаша. Ашулы, айтыңызшы, ашумен бәріңіз айтып шығыңыздаршы, осымен қорытындайық. Тез, тез, ана. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Жоқ, біздің ауылға келді. Жоқ, біздің ауылға жаңадан қыз келді. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Біздің ауылға жаңадан бір қыз келді. Жоқ, біздің ауылға жаңадан қыз келді. Біздің ауылға жаңадан бір жас қыз келді. Түсіндім, түсіндім. Рахмет. Уақыт кетті ғой. Бәрекелді, бәрекелді. Иә, құрметті көрермен, синтез, ізденіс, эксперименталды театры алғашқы махаббат қойылымын көрерменге Астана қаласының көрермендеріне ұсынады. Қашан? Наурыздың аяғына қарай. Наурыздың аяғына қарай. Енді көретін көрермен қайдан алу керек билеттерді? Тикетон сайтынан. Сайтқа бар балады. Осы дайындықтарыңызды қайда өткізесіздер әдетте? Біз дайындықтарымызды осы әзірге сол жағалауда өткізіп жатырмыз. Бірақ алдағы уақытта бізде бір жақсы жаңалық бар. Өзіміздің ғимаратымызды, өзіміздің кішігірім театрымызды ашып жатырмыз. Ол Қалеке театрының маңайында. Сол жерде өтетін болады. Бәрекелді, бәрекелді. Сондықтан да сол жерге өтетін қойылымға шақырам. Сол жақта репетициялар басталады. Бәрекелді, енді қоштаспас бұрын, қазір бір ән шырқаса. Тағы бір ән сұраймыз сіздерден. Гитара керек пе? Сол қойылымнан, иә. Сіз өзіңіз ыңғайланып гитарамен отырып алсаңыз, біз мына жерде бәріміз бірге қосыла шырқайық. Осы жерде отыра берейік, тұра берейік біз. Асық па жоқ па? Сонымен кеттік. Бастайық. Кетіп қалып, құлағы кетіп қалып. Құрметті көрермен, синтез жастар театры 2021 жылы ашылды. Соның өзінде 10 қойылым көрермен назарына ұсынып үлгерді. Осы наурыз шамасында алғашқы махаббат қойылымына барып үлгеріңіздер. Қазірден бастап билет сатылымда. Сонымен... Мойнында сенің күмістен алқа, толқынды шаға, екеуміз ғана. Сырымыз бітпей жалғасты таңға, жағымды жанға, енді арман бар ма? Ha-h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 a
Афарикелді. Осы бір әдемі нотада сіздерге рахмет келгендеріңізге. Күндеріңіз сәтті өтсін. Шығармашылық табыс тілейміз сіздерге. Алдағы уақытта да міндетті түрде осы студияда, осы жерде сіздерді күтеміз. Әрине. Алдағы қазір құрметті көрермен, кішігірім жарнама үзілістен кейін әрі қарай жалғастырамыз. Оян. Құрметті көрермен, шетелге шыққым келеді, бірақ оған қалтам көтермейді десеңіз, жұмыс істеңіз, еңбектеніңіз бір күні болмаса, бір күні міндетті түрде болады. Дәл қазір енді табысты табыс жайында көп әңгіме айтылып жатыр ғой. Коуч бар, бизнес жаттықтырушылар бар. Олар әрине керек шығар, бірақ дегенмен де оны іс-әрекетпен жалғау керек. Бұл бүгінгі күнге сізге бір жігерлендіру, иә? Жігерлендіру сөзі мотивация деп білеміз. Иә. Сонымен қатар Құдайберген қазір эфирдің аяқталуына бірер минут қана қалыпты. Ендеше кішігірім қорытындылайық. Жалпы бүгін матрасты қалай дұрыс таңдау керек және де театрды сүйетін адамдарға қайда бару керек, қайда қатысу керек деген сияқты пікірлерді айттық. Иә, сонымен қатар бармен келді, құтты болсын, халықаралық бармен күні. Лудоманиямен шалдыққан жақын таныстарыңыз болса, міндетті түрде психологқа апарыңыз. Емделудің ең ұтымды жолы осы. Дәл осы жерде, осы студияда анықтадық. Хабарласыңыздар, пікір білдіріңіздер, ал дәл қазір біз сіздерге ертеңге дейін дейміз. Дәл осы сәтте, дәл осы жерде сіздерді күтеміз. Оянда хабарды қос. Оян.